Шығу кітабы 1 бап. Яқыппенен бірге қожалықларменен Мысырға келген Израил ұлларының атлары мыналар еді: Рубен, Шимон, Леви, Яхуда, Иссахар, Зебулон, Беньямин, Дан, Нафтали, Гад һәм Ашер. Яқыптың ұрпағынан шыққанлар барлығы болып 70 адам еді. Ал Юсуп әлі қашан Мысырда еді. Уақыты келіп, Юсуп, оның туысқанлары һәм сол аулаттың һәммесі дүниядан өтті. Бірақ Израил ұрпақлары өсіп-өніп барған сайын сансыз көбейіп, күшейгені соншелі Мысыр елі оларға толып кетті. Сол уақытта Мысыр тақтына Юсупты танымайтұғын жаңа патша отырды. Патша өз халқына: «Мінекей Израил халқының саны жүда көбейіп, күшлі болып баратыр. Келіңлер, көбейіп кетпеу үшін оларға қарсы хиле қолланайық. Болмаса, ұрыс болған жағдайда олар дұшпанларымызға қосылып кетуі һәм біздерге қарсы ұрысып, елімізден кетіп қалуы мүмкін», деді. Солай етіп, Мысырлылар Израилларға ауыр жұмысларды істетіп, езу үшін олардың үстінен құл жұмсайтұғын басшыларды тайынлады. Израиллылар фараон үшін Питом һәм Рамзес деген телеклері бар қалаларды салды. Дегенменен Мысырлылар Израиллыларды қаншелі езген сайын, олар соншелі көбейіп артып барды. Сонда Мысырлылар қорқынышқа түсіп, Израиллыларды аяусыз түрде жұмыс істеуге мәжбүрледі. Оларды һәр түрлі атыс жұмысларын, ылай соғу һәм гербіш құюдай ауыр жұмысларды істеуге аяусыз мәжбүрлеп, тұрмысын қиынластырды. Мысыр патшасы Шифра һәм Пуа деген еврейлердің кіндік шешелеріне бұйырып, еврей хаялларын тудырып атырғаныңызда диққатлы болың. Егер ұл туылса, өлтірің, ал егер қыз туылса, тірі қалдырың, деді. Бірақ кіндік шешелер Құдайдан қорқатұғын еді. Сондықтан олар Мысыр патшасының айтқанын істемей, ұл балаларды тірі қалдырды. Сонда Мысыр патшасы кіндік шешелерді шақыртып алып: «Неге бұлай істеп атырсызлар? Неге ұл балаларды тірі қалдырып атырсызлар?» деп сұрады. Кіндік шешелер оған жауап беріп: «Еврей хаяллары мысырлы хаялларға ұқсамайды. Олар жүда қарулы болып, біздер бармастан алдын-ақ туып алады», деді. Бұл ісі үшін Құдай кіндік шешелерге жақсылық істеді. Ал Израил халқы көбейіп барған сайын күші артып барды. Өзінен қорыққаны үшін Құдай кіндік шешелерге ұрпақ берді. Сонан кейін фараон өзінің бүткіл халқына еврейлердің туылған әрбір ұл баласын Нил дариясына таслаңлар, ал қыз балаларын тірі қалдырыңлар, деп бұйырды. Шығу кітабы 2 бап. Леви руынан болған бір адам рулас қызына үйленді. Хаял хамладар болып ұл туды. Хам баласының сондай сүйкімлі екенін көріп, оны 3 ай жасырып жүрді. Бірақ хаял баласын артық жасырып жүре алмайтұғын болғанлықтан, қамыстан ісленген бір себетті алып, оған шайыр һәм қара май жағып шықты. Кейін ішіне баланы салды да Нил дариясының жағасындағы қамыслыққа қойды. Ал баланың ажапасы үкесіне не болатығының көру үшін ұзақтан бақылап тұрды. Сонда фараонның қызы шомылу үшін дарияға келді. Ал оның шорлары дария жағасында жүрген еді. Фараонның қызы
қамсылықтың арасында тұрған себетті көріп қалып, оны әкелу үшін шорысын жіберді. Ол себетті ашып, жылап атырған баланы көрді. Хам оған жаны ашып, бұл бір еврей баласы ғой, деді. Сол уақытта баланың ажапасы фараонның қызына, сізге баланы емізіп беру үшін мен барып еврейлерден емізулі бір хаялды шақырып келейін бе, деді. Фараонның қызы оған, яқшы, бар, деп жауап берді. Қыз барып баланың анасын шақырып келді. Фараонның қызы хаялға, мына баланы алып, маған емізіп бер, қызмет хақыңды төлеймін, деді. Хаял баланы алып емізді. Бала үлкейгенде, хаял оны фараонның қызына алып келді. Фараонның қызы баланы асырап алды. Хам оны судан шығарып алдым, деп, баланың атын Муса қойды. Муса ержеткеннен соң, бір күні өз халқына барып, олардың ауыр жұмыс істеп атырғанын көрді. Сонда өз халқынан болған бір еврейді, бір мысырлының ұрып атырғанына көзі түсіп кетті. Муса атрапына нәзер таслап, ешкімнің жоқ екенін көргенде, мысырлыны өлтіріп, оны құмға көміп жасырды. Ертеңіне ол және шыққанда, екі еврейдің төбелесіп атырғанын көрді. Сонда Муса нахақ болған адамнан, неге туысқаныңды ұрып атырсаң, деп сұрады. Сол адам Мусаға, кім сені біздердің үстімізден басшы һәм қазы қылып қойды, мысырлыны өлтіргеніңдей, мені де өлтірмекшімесең, деді. Сонда Муса қорқып кетіп, расында да бұл іс ашкара болып қалған екен ғой, деп ойлады. Бұл іс хақында фараон да естіп, Мусаны өлтірмекші болды. Бірақ Муса оннан қашып, Мидиян жеріне барып жасады. Бір күні ол бір құдықтың қасында отырғанда, Мидиян руханийінің 7 қызы келіп, әкесінің қойларын құдықтан суғару үшін науаларды толтыра басылады. Бірақ айрым шопаллар келіп, оларды қуып жіберді. Сонда Муса келіп қызларды қорғады, һәм олардың қойларын суғарып берді. Қызлар әкесі Реуилдің жанына қайтып барғанда, әкесі олардан, неге бүгін бұнша тез келдіңіз, деп сұрады. Қызлары әкесіне, мысырлы бір адам біздерді шопаллардан қорғады. Бұның үстіне ол су алып, қойларымызды да суғарып берді, деп жауап берді. Әкесі оларға, сол адам қай жерде? Оны неге таслап кеттіңіз? Барыңлар, оны ауқатқа шақырып келіңлер, деді. Муса Реуилдің мұратын қабыл етіп, оның үйінде жасап қалуды шешті. Реуил оған қызы Сипораны хаялыққа берді. Сипора ұл туды, һәм Муса, мен жат елде келгенде адам болдым, деп балаға Гершом деп ат қойды. Арадан ұзақ уақыт өткеннен соң, Мысыр патшасы өлді. Израильлар елі құлшылықтан нала шегіп, дат салып атырған еді. Олардың құлшылық себеплі салған дады Құдайға жетіп барды. Құдай олардың налаларын естіп, өзінің Ибраим, Исақ һәм Яқыппенен дүзген келісімін еске түсірді. Құдай Израильлардың ахуалын көріп, оларды аяды. Шығу кітабы 3 бап. Муса қайнатасы Мидиян руханийі Итроның қойларын бағатұғын еді. Бір күні ол сүруді шөлдің түпкіріне жайып жүріп, Құдайдың тауы Харепке келіп қалды. Сонда жаратқан иенің періштесі оған шеңгел пұтасы арасында жанып тұрған оттың жалыны ішінде көрінді. Муса пұтаның жанып тұрғанын,
бірақ жанып жоқ болып кетпегенін көрді. Муса: барып, бұл таңқаларлық нәрсені көрейін. Бұта неге жанып жоқ болып кетпей тұр екен? Деп ойлады. Жаратқан ие Мусаның қарау үшін жақындап келатырғанын көргенде, бұтаның ішінен «Муса, Муса!» деп шақырды. «Ләббай!» деп жауап берді ол. Құдай оған: бұннан артық жақынласпа, аяқ киіміңді шеш, себебі сен тұрған жер мұқаддес. Мен сенің әкеңнің құдайыман, Ибраимның құдайы, Исақтың құдайы һәм Яқыптың құдайыман, деді. Муса Құдайға қарауға қорыққанлықтан жүзін жапты. Сонда жаратқан ие Мусаға былай деді: мен халқымның Мысырда жәбір шегіп атырғанын көрдім, һәм құл жұмсаушылары себеплі дат салып атырғанын естім. Мен олардың азап шегіп атырғанын да білемен. Сондықтан мен оларды Мысырлылардың қолынан құтқару үшін келдім. Оларды сол елден шығарып, кең һәм өнімдар болған жерге, сүт һәм пал ағып тұрған елге, Қанан, Хет, Амор, Периз, Хию һәм Ебус халықларының жерлеріне апараман. Міне, Израильлардың дады маған жетіп келді, һәм Мысырлылардың оларды қалай езіп атырғанын өзімде көрдім. Енді мен сені халқым болған Израильларды Мысырдан алып шығу үшін фараонға жіберемен. Бірақ Муса Құдайға: фараонға барып, Израильларды Мысырдан алып шығатұғындай мен кім болыппан? Деп жауап берді. Ал Құдай оған: мен сенің менен бірге боламан. Сені менің жібергенімнің белгісі мынау болады: халықты Мысырдан алып шыққаныңнан соң, осы тауда маған сыйынасызлар, деді. Сонда Муса оған: мен Израиль халқына барып, мені сіздерге ата-бабаларыңыздың Құдайы жіберді десем, олар меннен: оның аты кім деп сораса, мен оларға не деймен? Деді. Құдай Мусаға: мен мәңгіге бар болушыман. Сен Израильларға: мені сіздерге мәңгіге бар болушы жіберді деп айт, деді. Құдай Мусаға және былай деді: сен Израильларға тағы: мені сіздерге ата-бабаларыңыздың Құдайы болған жаратқан ие, Ибраимның Құдайы, Исақтың Құдайы һәм Яқыптың Құдайы болған мәңгіге бар болушы жіберді деп айт. Менің атым мәңгіге ұсы болады. Аулаттан аулатқа менің атымды ұсылай шақырсын. Сен бар да Израиль ақсақалларын жинап, оларға былай де: ата-бабаларыңыз Ибраимның, Исхақтың һәм Яқыптың Құдайы болған мәңгіге бар болушы маған көрініп, мыналарды айтты: Мысырда сіздерге нелер істеп атырғанын көріп, сіздерге нәзерімді түсірдім. Сіздерді Мысырдағы езушіліктен құтқарып, Қанан, Хет, Амор, Периз, Хию һәм Ебус халықларының жерлеріне, сүт һәм пал аққан жерге апаруды шештім. Израильдің ақсақаллары саған құлақ асады. Сен олар менен бірге Мысыр патшасына барып, оған былай деңлер: еврейлердің Құдайы жаратқан ие біздерге көрінді. Енді шөлде 3 күнлік жол жүріп барып, Құдайымыз жаратқан иеге құрбанлық беруге рұқсат бер. Бірақ мен білемен, күшлі бір қол мәжбүрлемегенше, Мысыр патшасы кетуіңізге рұқсат бермейді. Сондықтан мен қолымды созаман, һәм олардың арасында караматлар істеп, Мысырды жазалайман. Соннан кейін ол сіздерді азат қылады. Халықты Мысырлыларға
ұнамлы қылып көрсетемен. Сізлер кеткен уақытыңызда құры қол кетпейсіз. Әрбір хаял мысырлы қоңсыларынан, һәм олардың үйінде жасайтұғын мысырлы хаялдан, күміс һәм алтын безену бұйымларын, киім кеншеклер сорап алады. Ұл қызларыңызды олар менен безендіресізлер. Һәм сол тәрізде мысырлыларды тонап кетесізлер. Шығу кітабы 4-ші бап. Сонда Муса Құдайға: олар маған сенбесе, һәм сөзлеріме құлақ салмай, жаратқан ие саған көрінбеді десе, не қыламан? Деді. Жаратқан ие оннан: қолыңдағы не? Деп сорады. Таяқ, деп жауап берді Муса. Жаратқан ие Мусаға: оны жерге тасла, деді. Муса таяқты жерге таслағанда, таяқ жыланға айланды. Муса оннан қашты. Жаратқан ие Мусаға: қолыңды созып, оның құйрығынан ұстап ал, деді. Муса қолын созып, жыланның құйрығынан ұстап алғанда, ол және таяққа айланды. Жаратқан ие Мусаға: ата-бабаларыңның Құдайы Ибрайым, Исақ һәм Яқыптың Құдайы болған жаратқан иенің саған көрінгеніне, олардың сенуі үшін сен оларға ұсыны көрсет, деді. Соңынан жаратқан ие Мусаға: және қолыңды қойныңа тық, деді. Муса қолын қойнына тығып, оны қайтып шығарып алғанда, қолында тері кеселігі пайда болып, еті қар сияқлы түлеп кеткен еді. Жаратқан ие оған тағы: қолыңды және қойныңа тық, деді. Муса және қолын қойнына тығып, оны қайтып шығарғанда, қолы бұрынғы халына қайтты. Сонда жаратқан ие Мусаға былай деді: егер олар саған сенбесе, һәм бірінші караматлы белгіге ітібар аудармаса, онда екіншісіне сенеді. Ал егер бұл екі белгіге де сенбесе, һәм сөзіңді тыңламаса, онда Нил дариясынан су алып, жерге төк. Дариядан алған суың жерде қанға айланады. Муса жаратқан иеге: о ием, құлың болған мен, бұрында өзің менің менен сөйлесе баслағаннан бері де шешен адам емеспен, мен майлы тілі де сөзге шебер де емеспен, деді. Сонда жаратқан ие оған былай деді: адамға тіл беріп қойған кім? Адамды гүңелек, герең, көретұғын ямаса соқыр қылатұғын кім? Жаратқан ие болған мен емес пе? Енді бар, сөйлегеніңде өзім саған жәрдем беріп, не айту кереклігін үйретіп тұраман. Муса жаратқан иеге: о ием, өтінемен, менің орныма басқа біреуді жібере көр, деді. Жаратқан иенің Мусаға қаһары келіп, былай деді: Леви руынан болған ажаған Харон бар емес пе? Білемен, ол сөзге шешен. Міне, ол тап қазір сені қарсы алуға киятыр. Сені көргенде ол қуанады. Сен оның менен сөйлесіп, не айту кереклігін оған білдір. Сөйлегеніңізде өзім сізлерге жәрдем беріп, не істейтұғыныңызды үйретемен. Сенің орныңа халыққа Харон сөйлейді. Ол сенің аузың болады, ал сен ол үшін Құдай орнында боласаң. Мына таяғыңды ал, сен оның менен караматлы белгілер көрсетесің. Муса қайнатасы Итроға қайтып келіп, оған: Мысырдағы туысқандарымның қасына қайтуға рұқсат берің, барып, олардың аманлығын білейін, деді. Итро оған: аман сау барғайсаң, деді. Жаратқан ие Мусаға: Мидиян елінде
Мысырға қайт, себебі жаныңа қасылық етпекші болғанлардың хаммесі өлді деген еді. Солай етіп, Муса хаялын хам ұлларын ешекке міндіріп, Құдайдың өзіне алуды бұйырған таяғын алып, Мысырға қарай жолға шықты. Жаратқан ие Мусаға былай деді: Мысырға қайтып барғаныңда, мен саған берген күшпенен фараонның алдында барлық караматларды көрсет. Бірақ мен оның жүрегін қатал қыламан, хам ол халқымның кетеуіне рұқсат етпейді. Кейін сен фараонға былай деп айт: Жаратқан ие былай дейді: Израиль менің ұлым, тұңғыш ұлым, маған сыйыну үшін ұлымды жібер деп саған айтқан едім. Бірақ сен оны жіберуден бас тарттың. Сондықтан мен сенің ұлыңды, тұңғыш ұлыңды өлтіремен. Жолда, ол түнеген жерде, жаратқан ие Мусаның қасына келіп, оны өлтірмекші болды. Сонда Сипора дархал бір тас пышақты алды да ұлын сүннет етті. Ол кесіп алынған етті Мусаның аяғына тигізіп, хақиқаттан да сен осы қан арқалы менің күйеуімсің деді. Сонда жаратқан ие Мусаны аман қалдырды. Ал Сипора Мусаға: сен қан арқалы менің күйеуімсің деп сүннетке байланыслы айтқан еді. Соңынан жаратқан ие Харонға: Мусаны қарсы алу үшін далаңғылыққа бар деді. Харон кетіп, Муса менен Құдайдың тауында ұшырасты, хам оны сүйді. Муса жаратқан иенің айту үшін жіберген хамме сөзлері хам іслеуді бұйырған барлық караматлы белгілері хақында Харонға айтып берді. Муса менен Харон барып, Израильдің барлық ақсақалларын жинады. Харон жаратқан иенің Мусаға айтқан хамме сөзлерін оларға айтып берді. Муса да халық алдында караматлы белгілер көрсетті. Халық сенді, хам жаратқан иенің өзлеріне нәзер салып, шегіп атырған азапларын көргенін есіткенде, оған тәжім етіп сыйынды. Шығу кітабы 5 бап. Соңынан Муса менен Харон фараонға барып, оған: Израильдің Құдайы жаратқан ие былай дейді: шөлге барып, маған арнап байрам қылу үшін халқымды жібер деді. Бірақ фараон оларға: мен айтқанын тыңлап, Израиль халқын жіберетұғындай жаратқан ие кім болыпты? Мен жаратқан иені танымайман. Израильлардың кетеуіне де рұқсат бермеймен деді. Сонда Муса менен Харон: еврейлердің Құдайы біздерменен ұшырасты. 3 күнлік жол жүріп, шөлде Құдайымыз жаратқан иеге құрбанлық беріп қайтуға рұқсат етсеңіз. Болмаса, ол біздерді іллетпенен ямаса қылышпенен жазалайды деді. Ал Мысыр патшасы оларға: «Хей Муса хам Харон, неге халықты жұмсынан алағада қылып атырсыз? Барың, жұмсыңызға қайтың. Соншелі көп бұқараларды не үшін жұмсынан қалдырajaqсыз?» деді. Сол күні фараон құл жұмсаушыларына хам Израильлі бақылаушыларға бұйрық беріп былай деді: бұннан былай гербіш іслеу үшін халыққа бұрынғыдай сабан бермең. Барып, сабанды өзлері жинап алсын. Бірақ бұрын қанша гербіш құйған болса, ендігіден былай да сонша гербіш құюды талап етің. Гербіш санын азайтпаң, өйткені олар еріншек адамлар болғанлықтан, барып, Құдайымызға құрбанлық береміз деп бақырмақта. Жұмысларын соншелі дәрежеде ауырластырың. Олар іспенен бәнд болып,
жалған сөздерге құлақ аспасын. Солай етіп, құл жұмсаушылар һәм Израильді бақылаушылар барып, Израильларға былай деді. Фараон былай демекте: енді сіздерге сабан бермеймен. Сабанды қай жерден тапсаңыз, сол жерден табыңлар. Бірақ құятұғын гербішіңіздің мұғдары азайтылмайды. Солай етіп, халық атызлардан сабан жинау үшін бүткіл Мысыр бойлап тарап кетті. Құл жұмсаушылар оларды қысқыға алып, күнделік жұмсыңызды сабан берілген күнлердегідей толық орылаң, деді. Соңынан олар: неге сізлер кеше һәм бүгін бұрынғыдай мұғдарда гербіш құйдырмадыңыз, деп өзлері қойған Израильді бақылаушыларды ұрды. Сондықтан Израильді бақылаушылар фараонға барып, оған былай деп нала шекті: неге құлларыңызға бұндай қатынас жасап атырсыз? Біздерге сабан бермесе де гербіш құюды талап етеді. Мінекей, құлларыңыз болған біздер таяқ жеп атырмыз. Ал бұған айыплы сіздің адамларыңыз. Бірақ фараон оларға: сізлер еріншексізлер, еріншек. Сол себептен барып, жаратқан иеге құрбандық береміз, деп атырсызлар. Қанекей, барыңлар жұмысларыңызға. Сізлерге сабан берілмейді. Ал гербішті белгіленген мұғдарда жеткізесізлер, деді. Күнделіклі жеткізілетұғын гербіштің мұғдарын азайтпайсызлар, деген сөзлерді есіткенде, Израильді бақылаушылар өзлерінің қиын ахуалда екенін түсінді. Олар фараонның алдынан шыққаннан кейін өзлерін күтіп тұрған Муса менен Харонға дүсласып, оларға: сізлер біздерді фараонға һәм оның қызметшілеріне жаман атлы қылдыңыз. Біздерді өлтіру үшін олардың қолларына қылыш ұстаттыңыз. Бұл ісіңізді көріп, жаратқан ие сізлерді жазаласын, деді. Сонда Муса ол жерден кетті. Һәм жаратқан иенің алдына барып, былай деді: ием, не үшін бұл халықты бәлеге душар қылдың? Мені не үшін жібердің? Фараонға барып, сенің атыңменен сөйлеген күнімнен бері фараон бұл халықты бәлеге душар қылмақта. Ал сен өз халқыңды құтқару үшін хеш нәрсе істемедің. Шығу кітабы 6 бап. Сонда жаратқан ие Мусаға: енді сен фараонға не істейтұғынымды көресең, ол менің құдіретлі қолым себеплі Израиль халқын азат етеді. Хатте құдіретлі қолым себеплі оларды өзі елінен қуып шығарады, деді. Құдай Мусаға және былай деді: мен жаратқан иемен Ибраимға, Исаққа һәм Яқыпқа құдіреті күшлі Құдай болып көріндім. Бірақ мен оларға өзімді жаратқан ие деген атымменен танытпадым. Өзлері келгінді болып жасаған Қанан жерін оларға беру үшін мен оларменен келісім дүздім. Енді болса Мысырлылар құл қылған Израильлылардың налаларын естіп, келісімімді еске алдым. Солай етіп, Израильлыларға былай де: мен жаратқан иемен сізлерді Мысырлылардың ауыр жұмысынан азат етіп, олардың құллығынан алып шығаман. Оларды қатаң жазалайман. Сізлерді күшлі қолымды созып, құтқарып аламан. Сізлерді өз халқым қыламан, һәм өзім сізлердің Құдайыңыз боламан. Сонда сізлер менің өзлеріңізді
мысырлылардың ауыр жұмысынан азат қылған Құдайыңыз жаратқан ие екенімді біліп аласызлар. Сізлерді Ибрайым, Исақ һәм Яқыпқа беремен деп өзім ант ішкен жерге апараман. Ол жерді сізлерге мүлік етіп беремен. Мен жаратқан иемен. Муса бұл сөздерді Израильларға айтып берді. Бірақ олар рухи түскілікте болып, ауыр құлшылықта жүргенліктен Мусаны тыңламады. Сонда жаратқан ие Мусаға, Мысыр патшасы фараонға барып, Израильлардың жеріңнен кетеуіне рұқсат бер, деп айт, деді. Бірақ Муса жаратқан иеге, мен сөзге шешен емеспен. Сөзімді Израильлар тыңламағанда фараон қалай тыңласын, деді. Дегенменен жаратқан ие Муса һәм Харон менен сөйлесіп, Израильларды Мысыр жерінен алып шығу үшін Израильларға һәм Мысыр патшасына фараонға байланыслы бұйрықлар берді. Израильлардың аулат басшылары мыналар еді. Израильдің тұңғыш ұлы Рубеннің ұллары Ханох, Паллу, Хесрон, Карми. Бұлар Рубеннің тірелері еді. Шимонның ұллары Эмуел, Ямин, Охат, Яхин, Сохар һәм Қаналлы бір хаялдан туылған ұлы Шаул. Бұлар Шимонның тірелері еді. Ұрпақлары бойынша Левидің ұлларының атлары мыналар еді. Гершон, Қохат һәм Мерари. Леви 137 жыл өмір сүрді. Гершонның ұллары, һәр бірі тіре басшысы болған Либни менен Шимей. Қохаттың ұллары Амрам, Исхар, Хеброн һәм Узиел. Қохат 133 жыл өмір сүрді. Мираридің ұллары Махли һәм Муши. Шежіресі бойынша Левидің тірелері ұсылар еді. Амрам әкесінің қарындасы Иохебетке үйленіп, Иохебет оған Харон менен Мусаны туып берді. Амрам 137 жыл өмір сүрді. Исхардың ұллары Қорах, Нефек һәм Зихри. Узиелдің ұллары Мишаел, Элсафан һәм Ситри. Харон Нахшонның қарындасы Аминадаптың қызы Елишебаға үйленді. Елишеба оған Надаб, Абиху, Елазар һәм Итамарды туып берді. Қорақтың ұллары Ассир, Елқана һәм Абиясаф. Бұлар Қорақтың үрім пұтағы еді. Харонның ұлы Елазар Путеелдің қызларының біріне үйленді. Хаялы оннан Пенихасты туды. Тірелерге бөлінген Леви руының аулат басшылары ұсылар еді. Ұсы Муса менен Харонға жаратқан ие Израильларды топ-тобы менен Мысырдан алып шығыңлар деген еді. Израильларды Мысырдан алып шығу үшін Мысыр патшасы фараон менен сөйлескенлер де ұсы Муса менен Харон еді. Жаратқан ие Мысырда Муса менен сөйлескенінде оған, мен жаратқан иемен, саған айтатұғыларымның хаммесін Мысыр патшасы фараонға жеткіз деген еді. Сонда Муса жаратқан иенің алдында оған, мен сөзге шешен емеспен, мені фараон тыңлайтұғын ба еді, деп жауап берген еді. Шығу кітабы 7 бап.
Бірақ жаратқан ие Мусаға былай деді: «Мінекей, мен сені фараон үшін Құдай сияқлы қылдым, ал ажаған Харон сенің пайғамбарың болады. Саған бұйырғанларымның хаммесін ажағаңа айт. Ол фараон менен сөйлесіп, Израильлардың Мысыр жерінен кетуіне рұқсат бер деп айтсын. Дегенменен мен фараонның жүрегін қатал қыламан. Мысырда көп белгілерімді һәм караматларымды көрсетсем де, фараон сіздерді тыңламайды. Мен қолымды Мысырға созып, оларды қатаң жазалайман, һәм халқым Израильді топ-тобы менен Мысыр жерінен алып шығаман. Мысырға қарсы қолымды көтеріп, Израильлыларды олардың арасынан алып шыққанымда, Мысырлылар менің жаратқан ие екенімді біліп алады. Муса менен Харон жаратқан иенің бұйырғанындай істеді. Фараон менен сөйлескенде Муса 80, ал Харон 83 жаста еді. Жаратқан ие Муса менен Харонға былай деді: «Фараон сіздерге мені сендіру үшін бір карамат көрсетіңлер» дегенде, сен Харонға: «Таяғыңды фараонның алдына тасла» деп айт. Сонда таяқ жыланға айланады. Солай етіп, Муса менен Харон фараонға барып, жаратқан иенің бұйырғанындай істеді. Харон таяғын фараонның һәм оның қызметкерлерінің алдына таслады. Таяқ жыланға айланды. Сонда фараон өз данышпалларын һәм сиқыршыларын шақырды. Олар да өз сиқыршылығы менен анық солай істеді. Олардың һәр бірі таяғын таслап жібергенде, таяқлар жыланға айланды. Бірақ Харонның таяғы олардың таяқларын жұтып жіберді. Жаратқан иенің айтқанындай, фараонның жүрегі қатал болып, Муса менен Харонды тыңламады. Соңынан жаратқан ие Мусаға былай деді: «Фараонның жүрегі қатал болып тұр. Ол халықты жіберуден бас тартып атыр. Ертеңіне азанда бар да, фараон Нил дариясына қарай шыққанда, жыланға айланған таяғыңды алып, дария жағасында оның жолын тосып тұр. Кейін фараонға былай де: еврейлердің Құдайы жаратқан иенің шөлде маған сыйыну үшін халқымды жібер деп айтқан сөзін жеткеруім үшін мені саған жіберді. Бірақ сен осы уақытқа шекем құлақ аспадың. Сондықтан жаратқан ие менің жаратқан ие екенімді енді біліп аласан» дейді. «Мінекей мен қолымдағы таяқпенен дарияның суына ұрсам, су қанға айланады. Дариядағы балықлар өліп, дария сасып кетеді. Һәм мысырлылар дарияның суын іше алмай қалады». Кейін жаратқан ие Мусаға былай деді: «Харонға айт, ол таяғын алып, оны Мысырдың сулары үстіне, дариялары, өзеклері, көллері һәм барлық хауызлері үстіне соссын. Олардағы хатте бүткіл Мысырдағы ағаш һәм тас ыдыслардағы сулар да қанға айланады». Муса менен Харон жаратқан иенің бұйырғанындай істеді. Харон фараон һәм оның қызметшілерінің көз алдында таяқты көтеріп, Нил дариясының суына ұрып жібергенде, ондағы барлық сулар қанға айланды. Дариядағы балықлар өліп, дария саси басылады. Мысырлылар дарияның суын іше алмай қалды. Мысырдың һәмме жерін қан жайлап кетті. Бірақ мысырлы сиқыршылар да өз сиқыршылығы менен анық осылай істеді. Жаратқан иенің айтқанындай,
Фараонның жүрегі қатал болып, Муса менен Харонды тыңламады. Фараон артына бұрылып, сарайына қайтып кетті. Бұл уақияда оған тәсір етпеді. Бүткіл мысырлылар ішетұғын су табу үшін дария бойын қазуға кірісті. Өйткені олар дарияның суын іше алмайтұғын еді. Жаратқан ие Нил дариясының суын қанға айландырғаннан кейін арадан 7 күн өтті. Шығу кітабы 8 бап. Жаратқан ие Мусаға былай деді: Фараонға барып, менің мына сөзлерімді жеткіз. Жаратқан ие былай дейді: маған сыйыну үшін халқымды жібер. Егер халқымды жіберуден уаз кешсең, бүткіл еліңді құрбақаларға толтырып жазалайман. Нил дариясы құрбақаларға толып тасып кетеді. Құрбақалар дариядан шығып, сарайыңа, ұйқылайтұғын бөлмеңе, төсегіңе, қызметкерлеріңнің һәм халқыңның үйлеріне, хәтте тандырларың менен қамыр табақларыңа да кіріп алады. Олар сенің халқыңның һәм бүткіл қызметшілеріңнің үстінде секіріп жүреді. Соңынан жаратқан ие Мусаға: Харонға айт, ол қолыңдағы таяғын дариялар, өзеклер һәм көллерге қарай созып, құрбақаларды шығарсын, һәм Мысырды құрбақаларға толтырсын, деді. Солай етіп, Харон қолындағы таяғын Мысырдағы суларға қарай созды. Сонда құрбақалар шығып, Мысырды жайлап кетті. Дегенменен, сиқыршылар да өз сиқыршылығы менен анық осылай істеп, Мысыр еліне құрбақаларды шығарды. Фараон Муса менен Харонды шақыртып алып, жаратқан иеге дуа етіңлер. Ол меннен һәм халқымнан құрбақаларды алып тасласын. Сонда мен де жаратқан иеге құрбанлық беру үшін халқыңызды жіберемен, деді. Муса оған: әжеп болады. Уақытты өзіңіз белгілең. Құрбақалар тек Нил дариясында қалып, өзіңіз де, үйіңіз де құрбақалардан құтылуыңыз үшін мен сіз қызметкерлеріңіз һәм халқыңыз үшін қашан дуа етейін, деді. Фараон Мусаға: ертең, деді. Муса оған былай деп жауап берді: яқшы, айтқаныңыздай болсын. Осылайынша сіз Құдайымыз жаратқан иеге тең келетұғыны жоқ екенін біліп аласыз. Құрбақалар сізден, үйлеріңізден, қызметкерлеріңіз бенен халқыңыздан кетіп, тек дарияда ғана қалады. Солай етіп, Муса менен Харон фараонның алдынан кетті. Муса жаратқан иеге дуа етіп, оның фараонға жіберген құрбақа бәлесі үшін жалбарынды. Жаратқан ие Мусаның тілегін орындады. Үйлердегі, хаулілердегі һәм атызлардағы құрбақалар қырылып қалды. Құрбақаларды жинап, үйін етіп қойды. Сасық иіс елді жайлап кетті. Дегенменен, фараон жағдайдың жеңілдескенін көргенде, жаратқан иенің айтқанындай жүрегін қатал етіп, Муса менен Харонды тыңламады. Жаратқан ие Мусаға: Харонға айт, ол таяғы менен жерді ұрсын. Сонда жердің шаңы шіркейге айланып, бүткіл Мысырды қаплайды, деді. Олар солай істеді. Харон таяғы менен жердің шаңын ұрып жібергенде, бүткіл Мысыр жеріндегі шаң шіркейге айланды. Адамлар менен маллардың үстін шіркейлер басып кетті.
сыйқыршылар да өз сыйқыршылығы менен шіркейлер пайда етпекші болды, бірақ қолларынан келмеді. Адамлардың һәм маллардың үстін шіркей қаплаған еді. Сонда сиқыршылар фараонға, бұл істе Құдайдың қолы бар, деді. Бірақ жаратқан иенің айтқанындай, фараон жүрегін қатал қылып, Муса менен Харонды тыңламады. Жаратқан ие Мусаға былай деді: таң азаннан тұр да, фараон дарияға қарай баратырғанда, оның алдынан шығып тұр, һәм оған жаратқан иенің, яғни менің мына сөздерімді жеткіз. Маған сыйыну үшін халқымды жібер. Егер жібермесең, сенің қызметшілеріңнің, халқыңның һәм үйлеріңнің үстіне итшібін жаудыраман. Мысырлылардың үйлері һәм олар жасап атырған жер итшібінға толып кетеді. Бірақ сол күні халқым жасайтұғын көшен жерін айырып қояман. Ол жерде итшібін болмайды. Осылай етіп, сен Мысыр жерінде жаратқан иенің, яғни менің бар екенімді біліп аласаң, мен өз халқым менен сенің халқыңның арасына айырмашылық қояман. Ертең осы карамат әмелге асады. Жаратқан ие айтқанын істеді. Фараонның сарайына, қызметкерлерінің үйлеріне һәм бүткіл Мысыр еліне біжнаған итшібыллар ұшып келді. Ел итшібіннің кесірінен уайран болды. Сонда фараон Муса менен Харонды шақыртып алып, оларға: барыңлар, Құдайыңызға осы елде құрбанлық беріңлер, деді. Бірақ Муса оған былай деп жауап берді: бұлай істесек, туры болмайды. Өйткені мысырлылар Құдайымыз жаратқан иеге құрбанлық беруімізді жеркенішлі деп санайды. Егер олар жеркенішлі деп санаған нәрсені көз алдында істесек, олар біздерді тас боран қылып өлтірмей ме? Құдайымыз жаратқан иеге құрбанлық беру үшін біздер шөлде 3 күнлік жол жүріп баруымыз керек. Сонда фараон, шөлде Құдайыңыз жаратқан иеге құрбанлық беруіңіз үшін сіздерді жіберемен. Тек жүда ұзақлап кетпеңлер. Енді мен үшін дуа етіңлер, деді. Муса оған: ертең сізден, қызметкерлеріңізден һәм халқыңыздан итшібыллар кетсін деп, сіздің алдыңыздан шығудан ақ жаратқан иеге дуа етемен. Тек сіз жаратқан иеге құрбанлық беру үшін халықты жібермей қалып, біздерді және алдамаң, деді. Солай етіп, Муса фараонның алдынан шығып, жаратқан иеге дуа етті. Жаратқан ие Мусаның тілегін орындап, итшібылларды фараоннан, оның қызметкерлерінен һәм халқынан алып таслады. Бірде-бір итшібін қалмады. Солай болса да, фараон бұл ретте жүрегін қатал қылып, халықты жібермеді. Шығу кітабы 9 бап. Жаратқан ие Мусаға былай деді: фараонға барып, оған еврейлердің Құдайы жаратқан иенің, яғни менің мына сөздерімді жеткіз. Маған сыйыну үшін халқымды жібер. Егер жіберуден бас тартып, оларды іркіп тұра берсең, онда жаратқан ие, яғни мен, қолымды созып, даладағы малларыңа, атларыңа, ешеклеріңе, түйелеріңе, ірі һәм майда малларыңа күшлі іллет жіберемен. Бірақ Израильлылардың маллары менен Мысырлылардың малларының арасына айырмашылық қояман. Израильлылардың малларының ешбірі өлмейді. Жаратқан ие уақытты да белгілеп, ертеңіне
өзінің айтқанларын Мысыр жерінде істейтұғынын айтты. Ертеңіне жаратқан ие айтқанын істеді. Мысырлылардың барлық маллары қырылып қалды. Бірақ Израильлылардың ешбір малы өлмеді. Фараон адам жіберіп, Израильлылардың бірде-бір малының өлмегенін білді. Солай болса да, ол жүрегін қатал қылып, халықты жібермеді. Жаратқан ие Муса менен Харонға былай деді: пештен қосусылап күл алыңлар. Муса сол күлді фараонның көз алдында аспанға қарай шашып жіберсін. Күл шаңға айланып, бүткіл Мысыр елі бойлап көтеріледі. Елдің хамме жеріндегі адамлардың хам маллардың үстілеріне іріңлі шиқаллар шығады. Солай етіп, Муса менен Харон пештен күл алып, фараонның көз алдында тұрды. Муса күлді аспанға қарай шашып жібергенде, адамларға хам малларға іріңлі шиқаллар шықты. Сиқыршылар да шиқанның кесірінен Мусаның алдына келе алмады. Себебі бүткіл мысырлылар менен бірге оларға да шиқан шыққан еді. Бірақ жаратқан ие фараонның жүрегін қатал қылды. Жаратқан иенің Мусаға айтқанындай, фараон Муса менен Харонды тыңламады. Кейін жаратқан ие Мусаға былай деді: таң азанда фараонның қарсы алдына шығып тұр. Хам оған еврейлердің құдайы жаратқан иенің, яғни менің мына сөздерімді жеткіз. Маған сыйыну үшін халқымды жібер. Болмаса, бұл рет сенің өзіңе, қызметшілеріңнің хам халқыңның үстіне барлық бәлелерімді жаудыраман. Солай етіп, сен бұл дүнияда маған тең келетұғыны жоқ екенін біліп аласаң. Өйткені мен қолымды көтеріп, сені хам халқыңды қырғынға дүшар қылсам, жер жүзінен жоқ болып кеткен болар едің. Бірақ өз құдіретімді саған көрсету үшін, хам атымды бүткіл дүнияға жаю үшін, мен сені тірі сақладым. Сен елі де халқыма қарсылық көрсетіп, оларды жібермей атырсаң. Сонлықтан ертең осындай уақытта Мысыр пайда болғаннан баслап, қазірге дейін ешқашан болып көрмеген күшлі бұршақ жаудыраман. Енді малларыңды, хам далада болған хамме нәрсеңді пана жерлерге жинауды бұйыр. Бұршақ жауғанда ішке кіргізілмей, далада қалған барлық адамлар, хам маллар өледі. Фараонның қызметкерлері арасында жаратқан иенің айтқан сөзінен қорыққанлар құлларын хам малларын тезлікпенен үйлеріне алып келді. Ал жаратқан иенің айтқан сөзін пісент етпегенлер құлларын хам малларын далада қалдырды. Сонда жаратқан ие Мусаға: қолыңды аспанға қарай соз. Сонда Мысырдың хамме жеріне, адамлардың, маллардың хам даладағы барлық өсімліктердің үстіне бұршақ жауады, деді. Муса таяғын аспанға қарай созғанда, жаратқан ие гүлдірмама хам бұршақ жіберді. Хам жерге жасын түсті. Солай етіп, жаратқан ие Мысырға бұршақ жаудырды. Осылайынша күшлі бұршақ құйып, үзіліксіз жарқыраған шақмақ шағып тұрды. Мысыр болғалы бұндай бұршақ жауып көрмеген еді. Бұршақ Мысырда далада болғанның хаммесін, адамларды, малларды хам бүткіл өсімліктерді набыт қылып, барлық тереклерді сындырды. Тек Израильлылар жасаған Гошен жеріне бұршақ жаумады. Соңынан фараон
Муса менен Харонды шақыртып алып, оларға былай деді: бұл рет мен айып іследім. Жаратқан ие хақ, ал мен һәм менің халқым нахақпыз. Жаратқан иеге дуа етіңлер. Гүлдірмама менен бұршақтың ұсы жауғаны да жетер. Мен сізлерді жіберемен, артық ұслап тұрмайман. Муса оған былай деді: қаладан шыға сала, қолларымды жайып, жаратқан иеге дуа етемен. Сонда гүлдірмама тоқтап, бұршақ та жаумайтұғын болады. Бұл арқалы сіз бұл дүнияның жаратқан иеге тиесілі екенін біліп аласыз. Бірақ мен сіздің һәм қызметкерлеріңіздің Құдай иеден елі де қорқпай атырғаныңызды білемен. Солай етіп, зығыр һәм арпа набыт болған еді. Себебі сол уақытта арпа масақ байлап, зығыр гүллеп қалған еді. Бірақ бидайдың түрлері кеш пісетұғын болғанлықтан зиян көрмеді. Муса фараонның алдынан кетіп, қаладан шықты. Ол қолларын жайып, жаратқан иеге дуа еткенде, гүлдірмама һәм бұршақ тоқтап, жауын тынды. Фараон жауынның, бұршақтың һәм гүлдірмаманың тоқтағанын көргенде, және күнә іслеуін дауам етті. Оның өзі де, қызметкерлері де жүректерін қатал қылды. Жаратқан иенің Муса арқалы айтқанындай, фараон жүрегін қатал қылып, израильлыларды жібермеді. Шығу кітабы 10 бап. Жаратқан ие Мусаға былай деді: фараонға бар, олардың арасында караматлы белгілерімді көрсету үшін мен фараонның һәм оның қызметкерлерінің жүрегін қатал қылып қойдым. Ал сізлер болса, менің жаратқан ие екенімді біліп алуыңыз үшін мысырлыларды қалай масқара еткенім һәм олардың арасында көрсеткен караматларым хақында балаларыңа һәм балаларыңның балаларына айтып берің. Муса менен Харон фараонға барып, оған былай деді: еврейлердің Құдайы, жаратқан ие былай дейді: қашанға дейін маған бас имей жақсаң, маған сыйыну үшін халқымды жібер. Халқымды жіберуден бас тартсаң, ертең еліңе шегірткелерді жіберемен. Олардың жер бетін қаплайтұғыны соншелі жер беті көрінбей қалады. Олар бұршақтан аман қалған өнімлеріңіздің һәм даладағы барлық тереклеріңіздің қалған жапырақларын жеп қояды. Сенің үйлерің, барлық қызметкерлеріңнің һәм бүткіл мысырлылардың үйлері шегірткеге толып кетеді. Ата-бабаларың осы жерге қоныс басқан күннен бүгінге дейін ешқашан бұндай нәрсені көрген емес. Кейін Муса бұрылып фараонның қасынан шығып кетті. Сонда қызметкерлері фараонға: бұл адам қашанға дейін біздерді қинайды? Оларды жіберің, барып Құдайына, жаратқан иеге сыйынсын. Мысырдың набыт болып атырғанын елі түсінбей атырсыз ба? деді. Солай етіп, олар Муса менен Харонды фараонның алдына және шақыртып алды. Фараон оларға: барыңлар, Құдайыңыз жаратқан иеге сыйыныңлар. Бірақ кімлер баражақ? деді. Муса оған: біздер жас һәм ғаррымыз, ұлларымыз, қызларымыз, майда һәм ірі малларымыз, һәммеміз бірге кетеміз. Өйткені жаратқан иеге арнап байрам қылуымыз керек, деді. Фараон оларға: ауа, сізлерге жаратқан ие яр болсын деп
бала шағаларыңызбенен бірге жіберейін бе? Әне, ниетіңіз қара екені көрініп тұр. Бұл болмайды. Тек ер адамлар кетіп, жаратқан иеге сыйынсын. Сізлердің сұрағаныңыз да сол емес пе? Деді. Соң Муса менен Харон фараонның алдынан қуып шығарылды. Сонда жаратқан ие Мусаға: қолыңды Мысыр еліне қарай соз, елді шігіртке қапласын, һәм бұршақтан аман қалған барлық өсімліктерді жеп қойсын, деді. Солай етіп, Муса таяғын Мысыр еліне қарай созды. Жаратқан ие сол күні күндіз түні ұдайына елде шығыс самалын естірді. Азан болғанда шығыс самалы шегірткелерді алып келді. Шегірткелер Мысырға хүжім жасап, оның хамме жерін жайлап кетті. Олардың көп болғаны соншелі, бұндай есап сансыз шегіртке бұрын болмағанда, бұннан былай болмайды да. Шегірткелер жер бетін басып кеткенліктен, жер қап-қара болып қалды. Олар барлық өсімліктерді, бұршақтан аман қалған тереклердегі мейвелердің хаммесін жеп қойды. Мысырдың ешбір жерінде, я тереклерде болып, я даладағы өсімліктерде болып, жасыл жапырақ қалмады. Фараон тезлікпенен Муса менен Харонды шақыртты да, оларға былай деді: мен Құдайыңыз жаратқан иеге һәм сізлерге қарсы күнә іследім. Өтінемен, және бір мәртебе күнәмді кешіріп, Құдайыңыз жаратқан иеге дуа етіңлер. Ол мені бұл өлім әкелетұғын апаттан құтқарсын. Муса фараонның алдынан шығып, жаратқан иеге дуа етті. Сонда жаратқан ие самалдың бағытын өзгертіп, батыс жақтан күшлі самал естірді. Самал шегірткелерді көтеріп апарып, Қызыл теңізге төкті. Бүткіл Мысыр елінде бірде-бір шегіртке қалмады. Дегенменен жаратқан ие фараонның жүрегін қатал етіп қойғанлықтан, ол израильлыларды жібермеді. Бұнан соң жаратқан ие Мусаға: қолыңды аспанға қарай соз, Мысыр елін тас түнек қараңғылық қаплайды, деді. Муса қолын аспанға қарай созғанда, Мысырды 3 күн бойы қою қараңғылық қаплады. 3 күн дауамында адамлар бір-біреуін көре алмай қалып, ешкім орнынан қозғала алмады. Бірақ израильлылар жасаған жер ғана жақты болды. Сонда фараон Мусаны шақыртып алып, оған: барыңлар, жаратқан иеге сыйыныңлар, бала шағаңыз сізлерменен кете берсін, тек майда һәм ірі малларыңыз қалсын, деді. Дегенменен Муса оған былай деді: болмайды, малларымызды да алып кетуімізге рұқсат беруіңіз керек. Себебі Құдайымыз жаратқан иеге жандырлатығын құрбанлықлар һәм басқа құрбанлықлар береміз. Малларымызды да бірге алып кетеміз. Бұл жерде бірде-бір тұяқ қалмауы тиіс. Себебі Құдайымыз жаратқан иеге сыйынуымыз үшін шалынатығын малды олардың ішінен аламыз. Ол жерге барғанымызша жаратқан иеге қайсы малларды беруіміз керектігін білмейміз. Бірақ жаратқан ие фараонның жүрегін қатал қылып қойғанлықтан, ол израильлыларды жібергісі келмеді. Фараон Мусаға: қараңды батыр, енді қайтып көзіме көрінбе, көзіме көрінген күні-ақ өлесің, деді. Муса оған: айтқаныңыздай болсын, енді қайтып көзіңізге көрінбеймен, деді. Шығу кітабы 11 бап.
Жаратқан ие Мусаға былай деді: фараонның басына һәм Мысыр еліне және бір бәле жаудыраман. Соннан кейін ол кетуіңізге рұқсат етеді. Хатте сізлерді бұл жерден бүткіллей қуып шығарады. Сен израильлыларға айт: әрбір ер адам һәм әрбір хаял қоңсысынан күміс һәм алтын бұйымларды сорап алсын. Жаратқан ие Израиль халқын Мысырлыларға ұнамлы етіп көрсетті. Муса да Мысырда фараонның қызметкерлерінің һәм халқының алдында мәртебелі еді. Солай етіп, Муса фараонға: Жаратқан ие былай дейді: түннің ярымында Мысырды аралап өтемен. Сонда Мысырдағы һәмме тұңғыш ұллар тақтында отырған фараонның баласынан дігірман тартатұғын шоры хаялдың баласына дейін, сондай-ақ барлық маллардың тұңғыш төллері өледі. Бүткіл Мысыр елі бұрын болмаған һәм енді қайтып болмайтұғын дат салып уай-уайласқан дауысларға толып кетеді. Ал израильлылардың ешбір адамына я малына ешқандай зиян тимейді. Осы арқалы сізлер менің жаратқан иенің израильлылар менен мысырлылар арасына қандай айырмашылық қойғанымды біліп аласыз. Сонда мына қызметкерлеріңнің һәммесі келіп, маған тәжім етіп: сен де кет, сенің ізіңе ерген бүткіл халықта кетсін дейсізлер. Соннан соң мен кетемен, деді. Муса фараонның алдынан қатты қаһарленіп шығып кетті. Кейін жаратқан ие Мусаға: Мысырда менің караматларым көбею үшін фараон сізлерді тыңламайды, деді. Солай етіп, Муса менен Харон фараонның алдында осы барлық караматларды істеді. Бірақ жаратқан ие фараонның жүрегін қатал қылып қойғандықтан, ол израильлыларды өз жерінен жібермеді. Шығу кітабы 12 бап. Жаратқан ие Мысыр жерінде Муса менен Харонға былай деді: бұл ай сізлер үшін бірінші ай, жылдың бірінші айы болады. Бүткіл Израиль жәмиетіне айтыңлар: осы айдың 10-ында әрбір қожалық басшысы өз қожалығы үшін бір қой, ямаса ешкі таңлап алсын. Егер бір қожалықтағы адамлар саны осы жанлықтың көшін жеп таусалмайтұғындай аз болса, онда оны жақын қоңсысы менен бөліссін. Жанлықтың үлкен кішілігіне қарап, оны қанша адамның жей алатұғынын анықлауыңыз керек. Сізлер таңлап алған қой, ямаса ешкі мінсіз бір жыллық еркек жанлық болсын. Жанлықты осы айдың 14-не дейін бағып, сол күні кеште Израиль жәмиетінің әрбір шаңырағы өз жанлықларын союы тиіс. Олар қанды алып, өзлері көшті жейтұғын үйлерінің қапсының жақлауларына һәм кесе ағашына жақсын. Сол күні кеште көшті отқа пісіріп, оны ашытқысыз нан һәм ащы шөплерменен жесін. Көшті шикілей ямаса суға пісіріп емес, ал бас сирағы һәм ішек қарны менен бірге отқа пісіріп жеңлер. Көш азанға дейін қалмауы тиіс. Егер оннан ауысып қалса, оны отта өртеп жіберіңлер. Сізлер көшті жеп атырған уақытыңызда беллеріңіз буылы, аяқ киіміңіз киюлі, таяғыңыз қолыңызда болсын. Көшті тез жеңлер. Бұл жаратқан иеге арналған құтқарылу асы. Мен сол түні
Мысыр жерінен өтемен. Ондағы адамлардың да, маллардың да әрбір тұңғышын өлтіремен. Һәм Мысырдың бүткіл құдайларын хүкім етемен. Мен жаратқан иемен. Өздеріңіз тұрған үйлердің есігінің жақлауларына жағылған қан сіздер үшін нышан болады. Мен қанды көріп, сіздерді шетлеп өтемен. Мысыр елін жазалағанымда, набыт қылушы апат сіздерге ешқандай зиян тигізбейді. Бұл күн сіздер үшін еслеу күні болсын. Оны жаратқан иенің байрамы сыпатында байрамлаңлар. Бұл байрамды байрамлау келешек аулатларыңыз үшін мәңгі қағида болып қалсын. 7 күн ашытқысыз нан жеңлер. Бірінші күн-ақ үйлеріңізден ашытқыны жоқ қылыңлар. Кімде-кім осы 7 күн ішінде ашытқы салынған нан жесе, ол Израиль халқы арасынан жоқ қылынуы тиіс. Бірінші һәм 7-ші күндері мұқаддес жиналысыңыз болсын. Сол күндері тек өздеріңіз үшін ауқат таярлаудан тысқары ешқандай жұмыс істемеңлер. Солай етіп, сіздер ашытқысыз нан байрамын байрамлаңлар. Өйткені анық сол күні мен сіздерді топ-тобыңызбенен Мысыр жерінен алып шықтым. Келешек ұрпақларыңыз бұл күнді мәңгі қағида сыпатында байрамласын. Бірінші айдың 14-ші күнінің кешінен 21-ші күнінің кешіне дейін ашытқысыз нан жеңлер. Сол 7 күн давамында үйлеріңізде ашытқы болмасын. Кімде-кім ашытқы салынған бір нәрсе жесе, мейлі ол келгінді болсын, мейлі жергілікті болсын, ол Израиль жәмиеті арасынан жоқ қылынады. Ашытқы салынған еш нәрсе жемеңлер. Қай жерде жасасаңыз да ашытқысыз нан жеңлер. Соннан кейін Муса Израильдің барлық ақсақалларын шақырып алып, оларға былай деді: қожалығыңыз үшін қозы ямаса ылақ таңлап алып, оны құтқарылу асы үшін сойыңлар. Соң бір бау майоран шөбін алыңда, оны қырмандағы құрбанлықтың қанына батырып, қанды қапыларыңыздың жақлауларына һәм кесе ағашына жағыңлар. Азанға шекем ешкім үйінен шықпасын. Жаратқан ие Мысырлыларды өлтіру үшін елден өткенде қапыларыңыздың жақлауларындағы һәм кесе ағашындағы қанды көріп, үйлеріңізді шетлеп өтеді. Ол набыт қылушының үйлеріңізге кіріп, сіздерді өлтіруіне жол қоймайды. Өздеріңіз де, сіздердің аулатларыңыз да бұны мәңгі қағида қылып орынлаңлар. Жаратқан ие өздеріңізге беремен деп уәде еткен жерге кіргеніңізден кейін де бұл рәсімді өткізіп барыңлар. Балаларыңыз сіздерден бұл рәсімнің мәнісі қандай деп сұрағанда, оларға бұл жаратқан иеге арналған құтқарылу байрамының асы. Себебі жаратқан ие Мысырлыларды өлтіргенде үйлерімізді шетлеп өтіп, біздерді аман қалдырды деңлер. Сонда халық тәжім етіп сыйынды. Соңынан Израильлылар барып, жаратқан иенің Муса менен Харонға берген бұйрығын толық орындады. Түннің ярымында жаратқан ие тақтында отырған фараонның тұңғыш баласынан қамақта отырған тұтқынның тұңғыш баласына дейін Мысыр еліндегі барлық тұңғышларды һәм маллардың да тұңғыш төллерін өлтірді. Сол күні түнде фараон, оның қызметкерлері һәм бүткіл Мысыр аяққа тұрды. Мысыр елі дат салып, уайвайласқан дауысларға толып кетті. Өйткені өлі болмаған бірде-бір үй жоқ еді. Сол күні түнде ақ фараон Муса менен Харонды шақырып алып, былай деді: барыңлар, сізлер де Израильлылар да халқымның арасынан
шығып кетіңлер. Өзлеріңіз айтқаныңыздай жаратқан иеге сыйыныңлар. Сондай-ақ майда хам ірі малларыңызды да алып кетіңлер. Ал маған патия беріңлер. Израильлылардың елден тезірек шығып кетуі үшін Мысырлылар оларды асықтырды. Болмаса хаммеміз өлеміз десті олар. Солай етіп, Израильлылар елі ашымаған қамырларын табағы менен киімлеріне орады да иінлеріне көтеріп алды. Израильлылар Мусаның айтқаны бойынша Мысырлылардан күміс хам алтын бұйымлар менен киімлер сорап алды. Жаратқан ие Израильлыларды Мысырлыларға унамлы қылып көрсеткенліктен Мысырлылар оларға сорағанын берді. Солай етіп, Израильлылар оларды тонап кетті. Израильлылар Рамсестен Суккотқа қарай жол алды. Бала шағаларды есапламағанда шамаменен 600 мыңдай ер адам пияда жолға шықты. Және де көп санлы басқа миллет адамлары, есап сансыз майда хам ірі маллар да олар менен бірге кетті. Халық өзлері Мысырдан алып шыққан ашымаған қамырдан нан пісірді. Себебі олар Мысырдан қуып шығарылғанлықтан қамырды ашытуға да, жолға азық ауқат таялауға да үлгере алмаған еді. Израильлылардың Мысырда жасағанына 430 жыл болған еді. 430 жылдың соңғы күні, анық сол күні жаратқан иенің халқы топ-тобы менен Мысыр жерінен шықты. Сол күні түнде жаратқан ие Израильлыларды Мысыр жерінен алып шығу үшін сергек болды. Израильлылар да аулатлар давамында сол түнді жаратқан иеге бағышлап ояу болуы тиіс. Соннан кейін жаратқан ие Муса менен Харонға былай деді: құтқарылу асының қағидалары мынадай: ешбір жат жерлі адам байрам асынан жемесін. Бірақ сатып алған құлларыңыз сүннет етілгеннен кейін оннан жесе болады. Уақытша қоныс басқалар хам жалланған жұмысшылар оннан жемеуі тиіс. Ас тайырланған үйде желінсін. Жанлықтың көші үйдің сыртына шығарылмасын. Хам оның ешбір сүйегі сындырылмасын. Бүткіл Израиль жәмиеті құтқарылу байрамын байрамлауы тиіс. Араңызда жасап атырған келгінді адам маған жаратқан иеге арналған құтқарылу байрамын байрамлауды қалесе, онда оның үйіндегі хамме еркеклер сүннет етілуі керек. Соңынан ол жергілікті халық тұрғыны сыпатында Израиль халқына қосылып байрамды байрамлай алады. Бірақ сүннетсіз адам құтқарылу байрамының көшін жемесін. Жергілікті адам ұшында, араңызда жасайтұғын келгінді адам ұшында бір қағида қолланылады. Израильлылар жаратқан иенің Муса менен Харонға берген бұйрығын толық орындады. Сол күннің өзінде жаратқан ие Израильлыларды топ-тобы менен Мысыр жерінен алып шықты. Шығу кітабы 13 бап. Бұннан соң жаратқан ие Мусаға былай деді: барлық бірінші туылғаларды маған бағышлаңлар. Израиль хаялларының да, малларының да қарыннан бірінші шыққанлары менікі, деді. Муса халыққа былай деді: Мысырдан өзлеріңіз құл болған елден шыққан бүгінгі күнді есте сақлаңлар. Өйткені жаратқан ие құдіретлі қолыменен сізлерді ол жерден алып шықты. Ашытқы салынған еш нәрсе жемеңлер. Бүгін Абиб айында бұл жерден шығып баратырсызлар. Жаратқан ие сізлерді Қанан, Хет, Амор,
Хию һәм Ебус халықларының жерлеріне ата-бабаларыңызға беремен деп ант ішкен, сүт һәм пал аққан елге апарғанда, осы айда мына рәсімді өткізіңлер. 7 күн ашытқысыз нан жеп, 7-ші күні жаратқан иеге арнап байрам қылыңлар. Сол 7 күн ішінде тек ашытқысыз нан жеңлер. Өзіңізде жасап атырған бүткіл жеріңізде де ашытқы салынған нан ямаса ашытқы болмасын. Сол күні балаларыңызға, Мысырдан шыққанымызда жаратқан ие біздер үшін істеген істері себеплі бұларды істеп атырмыз деп түсіндіріңлер. Бұл рәсім қолыңызда бір белгі, маңлайыңызда сақыланатұғын яднама болсын. Осылайынша жаратқан иенің нызамы аузыңызда болсын. Себебі жаратқан ие сізлерді күшлі қолыменен Мысырдан алып шықты. Сізлерде har жылы белгіленген уақытта бұл қағиданы орынлаңлар. Жаратқан ие сізлерге һәм ата-бабаларыңызға ант ішкендей, сізлерді Қанан жеріне апарып, сізлерге сол жерді бергенде, қарыннан бірінші шыққанлардың һәммесін жаратқан иеге бағышлаңлар. Малларыңыздың бірінші туылған барлық еркек түллері жаратқан иеге тиесілі. Ешектің әрбір бірінші туылған төлінің орнына бір қозы беріп сатып алыңлар. Егер олай етпесеңіз, гүрренің мойнын үзің. Барлық тұңғыш ұлларыңыздың құнын өтеуіңіз тиіс. Келешекте ұлларыңыз сізлерден бұның мәнісі қандай деп сораса, оларға былай деп жауап беріңлер. Жаратқан ие біздерді құдіретлі қолыменен Мысырдан, біздер құл болған елден алып шықты. Фараон біздерді жібермей қайсарлық көрсеткенде, жаратқан ие Мысырда адамлардың һәм маллардың барлық тұңғышларын өлтірді. Сонлықтан маллардың тұңғыш төллерін жаратқан иеге құрбанлыққа береміз, ал тұңғыш ұлларымыз үшін құн төлейміз. Бұл рәсім қолыңызда бір белгі, есіңізде сақыланатұғын яднама болсын. Себебі жаратқан ие сізлерді құдіретлі қолыменен Мысырдан алып шықты. Фараон Израильлыларды жібергенде, Құдай халық ұрысқа душар болатұғынын білгенде өкініп, Мысырға қайтып кетпесін деп, Филист халқының жері арқалы өтетұғын жол қысқарақ болса да, оларды ол жер арқалы алып жүрмеді. Құдай халықты Қызыл теңізге шөл жолыменен айландырып апарды. Израильлылар Мысырдан қару-жарақпенен шыққан еді. Муса Юсуптың сүйеклерін де өзіменен бірге алып шыққан еді. Өйткені Юсуп Израильлыларға ант іштіріп, Құдай сізлерге сөзсіз нәзер салады. Сонда сүйеклерімді бұл жерден алып кетіңлер, деп насихатлап кеткен еді. Израильлылар Сукоттан шығып, шөл шетіндегі Этамға орналасты. Олардың күні-түні жол жүру үшін жаратқан ие күндіз мінара сияқлы бұлт болып жол көрсетіп, түнде мінара сияқлы от болып жолларына жарық түсіріп, оларды баслап жүрді. Күндіз бұлт, түнде от, халықтың алдынан бір демде ұзақламады. Шығу кітабы 14 бап. Соңынан жаратқан ие Мусаға былай деді: Израильлыларға айт, олар ізге қайтып, Пи-Хахироттың қасына, Мигдол менен теңіз арасына, Баал-Сифонның қарсысындағы теңіз жағасына орналассын. Сонда фараон, Израильлылар ел кезіп,
адасып кетті, олар шөл қоршауында қалды деп ойлайды. Мен фараонның жүрегін қатал қыламан, һәм ол израильлылардың ізінен қуады. Солай етіп, мен фараонды һәм оның бүткіл әскерлерін жеңіп, өз салтанатымды көрсетемен. Сонда мысырлылар менің жаратқан ие екенімді біліп алады. Израильлылар айтылғанды істеді. Израиль халқы қашып кетіпті деген хабар Мысыр патшасына жеткенде, ол һәм оның қызметкерлері израильлылар туралы көз қарасларын өзгертіп, біздер не істеп қойдық? Израильлыларды жібереміз деп құлларымыздан айрылдық қо, десті. Фараон өзінің сауаш арбасын жектіріп, ләшкерлерін таярлады. Ол 600 сайланды сауаш арбасын, Мысырдың басқа барлық сауаш арбаларын һәм олардың басшыларын жанына алды. Жаратқан ие Мысыр патшасы фараонның жүрегін қатал қылып қойды. Ол нық қадем атып бара тұрған израильлылардың ізінен қуып кетті. Мысырлылар фараонның бүткіл әскерлері, атларға жегілген сауаш арбалары һәм оның үстіндегі әскерлері менен израильлылардың ізіне түсіп, теңіз жағасына Пи-хахирот жақынына Баал-сефонның қарсысына ордасын құрған израильлыларға жетіп алды. Фараон жақындасып қалды. Израильлылар артына бұрылып қараса, мысырлылардың ізлерінен қуып кетірғанын көрді. Сонда олардың зәррелері ұшып, жаратқан иеге парият етті. Олар Мусаға былай деді: Мысырда қабір жоқтай, біздерді шөлде өлуге алып келдің бе? Мысырдан алып шығып, біздерге не қылғаның? Мысырда болғанымызда саған, біздерді тыншымызға қой, мысырлыларға қызмет ете берейік деген жоқ па едік? Шөлде өлгеннен көре, мысырлыларға құл болғанымыз жақсырақ еді ғой. Бірақ Муса оларға: қорықпаңлар, орныңызда бекем тұрып, жаратқан иенің бүгін сіздерді қалай құтқаратұғынын көріңлер. Бүгін өздеріңіз көріп тұрған мысырлыларды енді ешқашан көрмейсіздер. Жаратқан ие сіздер үшін ұрсады, ал сіздер тыныш тұрсаңыз болды, деді. Сонда жаратқан ие Мусаға былай деді: неге маған парият етіп атырсаң? Израильлыларға айт, алға қарай жылжи берсін. Ал сен таяғыңды көтеріп, оны теңіздің үстіне қарай соз да суды қақ айыр. Сонда израильлылар теңіздің ішінен құрғақ жер арқалы жүріп өтеді. Мен мысырлылардың жүрегін қатал қыламан. Олар израильлылардың ізінен қуады. Мен фараонды, оның барлық әскерлерін, сауаш арбаларын һәм оның үстіндегі әскерлерін жеңіп, өз салтанатымды көрсетемен. Фараон, оның сауаш арбалары һәм оның үстіндегі әскерлері себеплі салтанатқа еріскенімде, мысырлылар менің жаратқан ие екенімді біліп алады. Израиль ордасының алдында баратырған Құдайдың періштесі орнын өзгертіп, артқа өтті. Халықтың алдындағы мінара сияқлы бұлтта орнын өзгертіп, артқа, Мысыр әскерлерінің һәм Израиль халқының ортасына барып тұрды. Бұлт мысырлылар тәрепте қараңғылық орнатып, израильлылар тәрепті жақты қылып тұрды. Сол себептен түн бойы екі тәреп бір-біріне жақындаса алмады. Муса қолын теңіздің үстіне қарай созды. Жаратқан ие бүткіл түн бойы шығыстан күшлі самал естіріп, теңіз суын ізге итерді. Һәм теңізді құрғақ жерге айландырды. Су екіге бөлінді. Израильлылар құрғақ жерді басып,
теңіздің ортасынан өтті. Теңіз суы оң һәм шеп тәрепте оларға дивал болып тұрды, ал мысырлылар олардың ізінен қуды. Фараонның барлық атлары, сауаш арбалары һәм оның үстіндегі әскерлері теңіздің ішіне кіріп кетті. Таң атарда жаратқан ие мінара сияқлы от һәм бұлт ішінен Мысыр ордасына нәзер салып, оларды албыратып таслады. Құдай олардың сауаш арбаларының дөңгелеклерін шығарып таслағанда, олар зорға қозғалды. Сонда мысырлылар израильлылардан қашайық, өйткені олар үшін жаратқан иенің өзі біздерге қарсы ұрысып атыр, десті. Кейін жаратқан ие Мусаға: қолыңды теңіздің үстіне қарай соз. Сулар мысырлыларды, олардың сауаш арбаларын һәм оның үстіндегі әскерлерін басып кетсін, деді. Солай етіп, Муса қолын теңіздің үстіне қарай созды һәм таңға жақын теңіз өз халына қайтты. Сонда қашып атырған мысырлылар суға душар болып, жаратқан ие оларды теңіздің ішіне батырып жіберді. Өз халына қайтқан су сауаш арбаларды, оның үстіндегі әскерлерді, яғни израильлылардың ізінен теңізге түскен фараонның бүткіл әскерлерін жұтып кетті. Олардан бірде-бір адам аман қалмады. Дегенменен израильлылар теңіздің ішінен құрғақ жер арқалы жүріп өткен еді. Сулар оң һәм шеп тәрепте тұрып, оларға дивал болған еді. Жаратқан ие сол күні израильлыларды мысырлылардың қолынан құтқарды. Израильлылар мысырлылардың теңіз жағасында өліп жатырғанын көрді. Ұлы құдіретін, жаратқан иенің мысырлыларға көрсеткен ұлы құдіретін көрген Израиль халқы жаратқан иеден қорқып, оған һәм оның құлы Мусаға сенді. Шығу кітабы 15 бап. Соннан соң Муса һәм израильлылар жаратқан иеге мына жырды айтты. Жырлайман жаратқан иені, себебі ерісті ол салтанатлы жеңіске. Атларды да, сауаш арбадағыларды да ылақтырды теңізге. Жаратқан ие күш құдіретім менің, құтқаруға келді ол мені. Ол менің құдайым, алғыслар айтаман оған. Ол менің әкемнің құдайы, ұлылайман оны мен. Жаратқан ие жауынгердір, аты оның жаратқан ие. Ол фараонның сауаш арбаларын һәм ләшкерлерін атты теңізге. Ғарқ болды қызыл теңізге. Оның сайланды ләшкербаслары да. Терең сулар қаплады оларды. Батып кетті тас сияқлы тұңғиыққа. Сенің оң қолың жаратқан ие, құдіретлі күшке иедір. Сенің оң қолың жаратқан ие, тас талқан етер дұшпанды. Әжайып ұлылығың менен саған қарсы шыққанларды жер менен жексен қыласаң, жібересең оларға ғазебіңді, сабан сияқлы күйдіріп құл қыласаң оларды. Мұрныңның демінен жиналды сулар бір жерге, дивал сияқлы болып толқынлар теңіз қойнында қатып қалды. Сонда дұшпан былай деді: Сулайман оларды ізінен қуып, олжаны бөлемен кеулімді тоқ қылып, қыраман оларды қылышымды жалаңғашлап, демің менен үплеп едің, қаплады теңіз оларды, қорғасындай батты ұлы суларға. Жаратқан ие, құдайлар арасында саған ұқсағаны бар ма? Сен сияқлы мұқаддеслікте ұлы айбаты менен
алғысқа лайық болған караматлар жаратушы бар ма? Созып едің оң қолыңды, жұтып кетті жер оларды. Өзің құтқарған халқыңды жетеледің сүйіспеншілігің менен. Алып бардың құдіретің менен мұқаддес маканыңа. Қалтырасар естіп миллетлер, қорқыныш билейді Филистия халқын. Хүрейлері ұшады Эдом билерінің, дірілдейді басар Моаб көсемлерін. Бүткіл қанан тұрғыларының рухы түсті. Жүрегі сулар һәм қорқу басар оларды. Сенің халқың өтіп кеткенше, жаратқан ие, сен иелік еткен халық өтіп кеткенше, білегіңнің күші алдында тас болып тілсіз қатып қалар. Жаратқан ие, апарасаң халқыңды өз тауыңа, жайластырасаң өзің макан қылып алған жерге, қолларың менен құрған мұқаддес маканға ие, хүкімдарлық қылар шексіз һәм мәңгіге жаратқан ие. Фараонның атлары, сауаш арбалары һәм оның үстіндегі әскерлері теңіз ішіне кіргенде, жаратқан ие суларды олардың үстіне қайтарып әкелді. Ал израильлылар теңіздің ішінен құрғақ жер арқалы жүріп өтті. Харонның ажапасы пайғамбар Мариям қолына дәп алды. Басқа барлық хаялларда дәп алып, ойнауы менен оның ізіне ерді. Мариям нақыратты қайталап былай деп жырлады: жырлаң жаратқан иені, себебі ерісті ол салтанатлы жеңіске. Атларды да, атлыларды да ылақтырды теңізге. Муса израильлыларды Қызыл теңізден баслап шыққаннан соң, олар Шур шөліне барды. Һәм шөлде 3 күн жүрсе де су таба алмады. Соңынан олар Мара деген жерге барды. Бірақ Мараның суы ащы болғанлықтан олар іше алмады. Сондықтан сол жер Мара деп аталды. Сонда халық Мусаға: не ішеміз деп наразы болып тоңқылдай баслады. Муса жаратқан иеге жалбарынды. Жаратқан ие оған бір ағашты көрсетті. Муса оны суға лақтырып жібергенде, су тұщы болып қалды. Сол жерде жаратқан ие халық үшін қағида һәм низам берді, һәм оларды сынады. Жаратқан ие оларға былай деді: егер сізлер Құдайыңыз жаратқан иенің, яғни менің сөзімді диққатпенен тыңлап, нәзерімде туры болған іслерді іслесеңлер, бұйрықларыма құлақ асып, һәмме қағидаларымды орындасаңлар, Мысырлыларға берген кеселдіктің ешбірін сізлерге бермеймін. Себебі мен сізлерге шипа беруші жаратқан иемен. Соннан кейін олар Элимге келді. Сол жерде 12 бұлақ һәм 70 пальма ағашы бар еді. Солай етіп, олар су жағасына орналасты. Шығу кітабы 16 бап. Израиль халқының бүткіл жәмиеті Элимнен шықты. Олар Мысырдан шыққаннан кейінгі 2 айдың 15 күні Элим һәм Синай арасында жайласқан Син шөліне келді. Шөлде һәммесі Муса менен Харонға наразы болып, оларға былай деп тоңқылдады: қанекей, Мысырда жаратқан иенің қолынан өліп қоя қойғанда болар еді. Хеш болмаса, ол жерде көш салынған қазаллардың қасында отырып, тойғанымызша нан жер едік. Бірақ сізлер бүткіл халықты ашлықтан өлтіру үшін біздерді осы шөлге алып келдіңіз. Сонда жаратқан ие Мусаға былай деді: міне,
мен сіздерге аспаннан нан жаудыраман. Халық har күні шығып, бір күнлік нанын жинап алсын. Осылайынша мен оларды сынап, олардың менің көрсетпелерім бойынша жасайтұғынын, яммаса жасамайтұғынын көре жақпан. Ал 6-шы күні олар har күні жинағанынан 2 есе артық қылып топлап, таярлап қойсын. Муса менен Харон бүткіл Израильлыларға былай деді: Сізлерді Мысырдан жаратқан иенің өзі алып шыққанын бүгін кеште біліп аласызлар. Ал ертең азанда жаратқан иенің салтанатын көресізлер. Себебі ол сізлердің өзіне наразы болып, тоңқылдағаныңызды есітті. Бірақ біздерге наразы болатұғындай, біздер кім болыппыз? Кейін Муса былай деді: Кешқұрын сіздерге жеу үшін көш, азанда тойғаныңызша нан берілгенде, сіздер жаратқан иенің салтанатын көресізлер. Өйткені жаратқан ие сіздердің өзіне қарсы наразылық білдіргеніңізді есітті. Ал біздер кім болыппыз? Сіздер біздерге емес, ал жаратқан иеге наразылық білдіріп атырсызлар. Кейін Муса Харонға: Израиль халқының бүткіл жәмиетіне айт, жаратқан иенің алдына келсін. Себебі жаратқан ие олардың тоңқылдыларын есітті, деді. Харон Израиль халқының бүткіл жәмиетіне осыларды айтып тұрғанда, олар шөлге қарады. Сонда жаратқан иенің салтанаты бұлт ішінде көрінді. Жаратқан ие Мусаға былай деді: Мен Израильлылардың тоңқылдыларын есіттім. Оларға мынадай деп айт: Кешқұрын көш жеп, азанда нанға тоятұғын боласызлар. Сонда сізлер менің Құдайыңыз жаратқан ие екенімді біліп аласызлар. Кешқұрын бөденелер ұшып келіп, орданы басып кетті. Ал азанда орданың атырапын шық қаплады. Шық кепкенде, шөлдегі жердің бетінде қырауға ұқсаған майда дан сияқлы бір нәрсе көрінді. Бұны көргенде Израильлылар бір-бірінен бұл не? Деп сорасты. Себебі олар бұның не екенін білмейтұғын еді. Муса оларға: Бұл жаратқан иенің сіздерге жеу үшін берген наны. Жаратқан ие былай деп бұйырады: Har бір адам жей алғанындай жинап алсын. Шатырыңыздағы har бір адам үшін бір омерден алыңлар. Израильлылар солай іслеп, кімісі көп, кімісі аз жинады. Омер менен өлшенгенде, көп жинағанның артығы, аз жинағанның кемісі болмады. Har бір адам жей алатұғын мұғдарда жинаған еді. Муса оларға: Ешкім оннан азанға дейін бір түйір қалдырмасын, деді. Дегенменен айрымлар Мусаны тыңламай, азанға дейін қалдырғанда, ол құртлап, саси басылады. Хам Мусаның оларға ғазебі келді. Har күні азанда, har бір адам өзі жей алатұғын мұғдарда жинайтұғын еді. Ал құяш қызған уақытта жерде қалғалары еріп кететұғын еді. 6-шы күні адам басына 2 өмерден, яғни 2 есе жинайтұғын еді. Жәмиет басшылары келіп, ауқалды Мусаға білдірді. Муса оларға былай деді: Жаратқан иенің бұйрығы ұсы, ертең жаратқан иеге арналған толық демалатұғын мұқаддес шаббат күні. Соның үшін бүгін пісіретұғыныңызды пісіріп, қайнататұғыныңызды қайнатып алыңлар. Ал ауысып қалғанын азанға дейін сақлап қойыңлар.
Мусаның бұйырғанындай халық аусып қалғанды азанға дейін сақлап қойғанда, ол сасымады да, құртлап та кетпеді. Сонда Муса оларға былай деді: аусып қалғанды бүгін жеңлер, себебі бүгін жаратқан ие үшін шаббат күні. Бүгін даладан манна таба алмайсызлар. Сізлер оны 6 күн жинаңлар, бірақ 7-ші күні болған шаббат күні ол ұлума болмайды. 7-ші күні айрымлар нан жинау үшін сыртқа шыққанда хеш нәрсе таба алмады. Сонда жаратқан ие Мусаға былай деді: қашанға шекім бұйрықларым хам көрсетпелерімді орынлаудан мойын таулайсызлар. Мінекей, мен сізлерге шаббат күнін бердім. Сондықтан 6-ші күні сізлерге 2 күнлік нан беріп атырман. 7-ші күні har bir адам қай жерде жасап атырған болса, сол жерде қалсын, сыртқа шықпасын. Солай етіп, халық 7-ші күні дем алды. Израильлылар сол нанды манна деп атады. Оның көрінісі кинза тұқымы сияқлы болып, дәмі пал қосылған шөрекке ұқсайтұғын еді. Муса халыққа былай деді: жаратқан ие былай деп бұйырады: сізлерді Мысырдан алып шыққанымда, менің сізлерге шөлде берген нанымды келешек аулатлардың көруі үшін оның бір өмірін сақлап қойыңлар. Муса Харонға бір ыдысты алып, ішіне бір өмір манна сал. Келешек аулатларға сақланып қалу үшін оны жаратқан иенің алдына қой, деді. Жаратқан иенің Мусаға бұйырғанындай, Харон маннаны сақлап қою үшін оны келісім сандығының алдына қойды. Израильлылар мәкан етілген Қанан жеріне жетіп барғанша 40 жыл манна жеді. Бір омер эффаның 10-нан 1 бөлегіне туры келетұғын еді. Шығу кітабы 17-ші бап. Соңынан Израиль халқының бүткіл жәмиеті жаратқан иенің бұйрығы бойынша Син шөлінен шықты да, бір жерден екінші жерге көшіп қонып жүріп, Рефидимге орналасты. Дегенменен ол жерде ішетұғын су жоқ еді. Олар Мусаға: біздерге ішетұғын су бер, деп ұрысты. Неге маған ұрсып атырсызлар? Неге жаратқан иені сынап атырсызлар? Деді оларға Муса. Бірақ халық шөллегенліктен Мусаға наразы болып: біздерді не үшін Мысырдан алып шықтың? Біздерді, балаларымызды һәм малларымызды шөлден өлтіру үшін ба? Деп тоңқылдады. Муса жаратқан иеге дат салып: бұл халыққа не істейін? Біраздан соң олар мені тас боран қылып өлтіреді ғой, деді. Жаратқан ие Мусаға былай деді: халықтың алдына өт, Нил дариясын ұрған таяғыңды ал да, Израиль ақсақалларының айрымларын ізіңе ертіп, алға қарай жүр. Міне, мен Хареб тауындағы бір жартастың үстінде сенің алдыңда тұрман. Сен жартасты ұрғаныңда су атлығып шығады, һәм халық су ішеді. Муса Израиль ақсақалларының көз алдында солай істеді. Солай етіп сол жер Масса һәм Мериба деп атады. Себебі Израильлылар сол жерде Муса менен ұрсып: арамызда жаратқан ие бар мекен, я жоқ бекен, деп жаратқан иені сынаған еді. Амаликлер келіп, Рефидимде Израильлыларға ұрыс ашты.
Сонда Муса Ешуаға: «Халық ішінен адамларды сайлап ал да, барып, Амалеклерменен ұрыс. Ертең мен қолыма Құдайдың таяғын ұслап, төбешіктің басында тұраман», деді. Ешуа Мусаның айтқанын істеп, Амалеклерменен ұрысты. Сол уақытта Муса Харон һәм Хур төбешіктің басына шықты. Муса қолын көтергенде Израильлылар, ал түсіргенде Амалеклер үстін келе берді. Бірақ Мусаның қоллары шаршап қалды. Сонда олар бір тас әкеліп, Мусаның астына қойды. Муса тастың үстіне отырды. Бір жағында Харон, екінші жағында Хур. Мусаның қолларын жоғары көтеріп тұрды. Құяш батқанша Мусаның қоллары бекем көтеріліп тұрды. Солай етіп, Ешуа Амалеклерді қылыштан өткізіп, оларды жеңді. Соңынан жаратқан ие Мусаға: «Естелік болып қалуы үшін бұны кітапқа жазып қой, Ешуаның құлағына құйып қой. Мен Амалеклердің атын жер жүзінен бүткіллей жоқ қыламан», деді. Муса бір құрбанлық орын құрып, оның атын «Жаратқан ие менің байрағым» деп қойды. Кейін ол былай деді: «Жаратқан иенің тақтына қарсы қол көтергені үшін ол аулатлар давамында Амалеклерге қарсы ұрысады». Шығу кітабы 18 бап. Мусаның қайнатасы Мидианлы рухани Итро Құдайдың Муса үшін һәм өз халқы Израиль үшін істеген һәмме іслерін, жаратқан иенің Израильлыларды Мысырдан қалай алып шыққанын естті. Бұрын Муса хаялы Сипораны екі ұлыменен төркініне қайтарып жібергенде, Итро оларды қабыл еткен еді. Муса: «Мен жат елде келгінді адам едім», деп, ұлларының бірін Гершом деп атаған еді. Ал екінші ұлына: «Ата-бабаларымның Құдайы маған жәрдем етіп, мені фараонның қылышынан құтқарды», деп, Елиезер деп ат қойған еді. Сонда Мусаның хаялын һәм ұлларын ерткен қайын атасы Итро Құдайдың тауына, Муса қоныс басқан шөлге келді. Ол Мусаға: «Мен қайнатаң Итроман, хаялың менен екі ұлыңды алып саған киятырман», деп хабар жіберді. Муса қайнатасын күтіп алып, оның алдында тәжім етті һәм оны сүйді. Олар бір-бірінен хал ахуал сорасып болып, шатырға кірді. Муса қайнатасына жаратқан иенің Израиль халқы үшін фараон менен мысырлыларға нелер істегенін, өзлерінің жолда көрген қиыншылықтарын һәм жаратқан иенің оларды қалай құтқарғанын бірме-бір айтып берді. Итро жаратқан иенің Израильлыларға істеген жақсылықтарына һәм оларды мысырлылардың қолынан құтқарғанына қуанды. Итро былай деді: «Сізлерді мысырлылардың һәм фараонның қолынан құтқарып, халықты мысырлылардың мойынтырғынан азат қылған жаратқан иеге алғысылар болсын. Енді мен жаратқан иенің барлық құдайлардан ұлы екенін білдім. Өйткені ол Израильлыларға менменлік қатынаста болған мысырлылардан үстін шықты». Итро Құдайға жандырлатығын құрбанлық һәм басқа құрбанлықлар әкеліп берді. Харон һәм Израильдің бүткіл ақсақаллары Мусаның қайнатасы менен Құдайдың алдында ауқатлану үшін келді. Ертеңіне Муса халыққа қазылық ету үшін өз орнына отырды. Халық азаннан кешке шекем оның алдында тік аяқта тұрды.
Қайнатасы Мусаның халыққа қылған бұл ісін көріп, халыққа бұл не істегенің? Неге жалғыз көзің қазылық етіп отырсаң? Неге хамме азаннан кешке шекем сенің алдыңда тұр, деді. Муса оған былай деді: өйткені халық Құдайдың еркін білу үшін маған келеді. Қашан араларында бір дау шықса, олар маған келеді. Мен екі тарап арасында қазылық қылып, оларға Құдайдың қағидаларын һәм көрсетпелерін мәлім етемен. Қайнатасы оған былай деді: бұл ісің жақсы емес. Сен өзіңді де, жаныңдағы халықты да шаршатып таслайсың. Бұл іс сен үшін жүда ауырлық етеді. Ол бір өзіңнің қолыңнан келмейді. Енді маған құлақ сал. Егер сен менің кеңесіме әмел қылсаң, Құдай саған яр болады. Сен Құдайдың алдында халық үшін уәкіл болып, олардың даулы іслерін Құдайға жеткізіп тұруың керек. Ал халыққа Құдайдың қағидаларын һәм көрсетпелерін үйрет. Қандай жолменен жүріп, не істеу керектігін оларға көрсет. Бұларға қосымша халық арасынан Құдайдан қорыққан, ұқыплы, харам пайданы жек көретұғын, сенімлі адамларды сайлап ал. Оларды халық үстінен 1000 басылар, 100 басылар, 50 басылар һәм 10 басылар қылып тайынла. Олар бархулла халыққа қазылық етсін. Үлкен дауларды саған әкелсін. Ал кішілерін өзлері шешсін. Осылай етіп, олар ауырманлықты сенің менен бөліссе, саған жеңіл болады. Егер сен Құдайдың бұйырғанындай етіп, осылай істесең, онда шыдай аласың, һәм хамме тынышлықпенен үйлеріне қайтады. Муса қайнатасының сөзін тыңлап, оның айтқанларының хаммесін орындады. Ол Израильлылар арасынан ұқыплы адамларды сайлап алып, оларды 1000 басылар, 100 басылар, 50 басылар һәм 10 басылар қылып, халыққа басшы етіп тайынлады. Олар халыққа бархулла қазылық етіп, қиын мәселелерді Мусаға алып келді, ал кішігірім іслерді өзлері шешті. Кейін Муса қайнатасын жолға шығарып салды. Итро өз еліне қайтып кетті. Шығу кітабы 19 бап. Израильлылар Мысырдан шыққаннан кейінгі 3 айдың 1 күні Синай шөліне жетіп келді. Олар Рефидимнен жолға шыққан болып, Синай шөліне жетіп келген еді. Олар сол жерде Синай тауының қарсысына шатырларын тікті. Сонда Муса тауға, Құдайдың дарғайына шықты. Жаратқан ие оған таудан былай деді: Яқып нәсіліне, Израиль халқына былай де: Мысырлыларға не істегенімді, палапалларын қанатлары менен тасыған бүркіт сияқлы, сізлерді жаныма әкелгенімді көрдіңлер. Ал енді сөзлерімді диққатпенен тыңлап, келісіміме әмел қылсаңлар, сізлер барлық халықлар ішінде менің ғазинем боласызлар. Себебі бүткіл жер жүзі маған тиесілі. Сізлер менің үшін руханилер патшалығы һәм мұқаддес халық боласызлар. Сенің Израильларға айтатұғын сөзлерің осылар. Муса келіп, халық ақсақалларын шақырып алды да, өзіне жаратқан иенің бұйырған барлық сөзлерін оларға білдірді. Бүткіл халық бір ауыздан жаратқан иенің айтқанларының хаммесін орындаймыз деп жауап берді. Муса халықтың жауабын жаратқан иеге жеткізді. Сонда жаратқан ие Мусаға: сенің менен сөйлескенімді халықтың естуі һәм саған мәңгіге сенуі үшін мен саған бір қалың бұлт ішінде келемен,
деді. Муса халықтың сөзлерін жаратқан иеге жеткізгенде, жаратқан ие Мусаға былай деді: бар, бүгін хам ертең халық пәкленсін. Олар киімлерін жуып, үшінші күні таяр болсын. Өйткені үшінші күні мен, жаратқан ие, бүткіл халықтың көз алдында Синай тауына түсемен. Халық үшін таудың атрапына шекара сызып белгіле. Хам оларға: абайлаңлар, тауға шығушы болмаңлар. Таудың етегіне де жақылламаңлар. Тауға бір жерін тигізген әрбір адам сөзсіз өлтіріледі. Сол адамға қол тигізілмей тасборан қылынып, я болмаса оқ жайменен өлтіріледі. Хайуан болса да, адам болса да, ол тірі қалмайды, деп айт. Тек карнай ұзақ шертілгенде ғана олар тауға көтеріле алады. Соңынан Муса таудан халықтың қасына түсіп, оларға пәкленуді бұйырды. Әрбір адам киімлерін жуды. Муса халыққа: үшінші күні таяр болыңлар. Бұл уақыт ішінде хаялларыңызға жақылламаңлар, деді. Үшінші күні таң атудан гүлдірмама гүркіреп, шақмақ шақты. Таудың үстін қалың бұлт қаплап, бәлен, күшлі дауыслы карнай сесті естілді. Ордадағы бүткіл халық тітрей басылады. Муса халықты Құдайменен ұшырастыру үшін ордадан басылап шықты. Олар таудың етегіне келіп тұрды. Құдай Синай тауына от ішінде түскерліктен бүткіл тау түтеп тұрған еді. Таудан пештен шыққандай түтін шығып, бүткіл тау қатты сілкініп тұрған еді. Карнай сесті барған сайын күшейе берді. Муса Құдайға сөйледі. Хам Құдай да оған дауыслап жауап берді. Жаратқан ие Синай тауының төбесіне түсіп, Мусаны таудың төбесіне шақырды. Муса сол жерге шықты. Жаратқан ие оған былай деді: төмен түсіп, халықты ескерт, мені көру үшін шекарадан шығып кетпесін. Болмаса көбісі өліп қалады. Маған жақылласатұғын руханилер де өзлерін пәклесін. Болмаса оларға қарсы шығаман. Муса жаратқан иеге: халық Синай тауына шыға алмайды. Өйткені сен таудың атрапына шекара сызып, белгіле хам тауды мұқаддес қыл, деп ескерткен едің, деді. Жаратқан ие оған: төмен түсіп, Харонды өзіңменен бірге алып кел. Бірақ руханилер менен халық алдыма келу үшін шекарадан өтпесін. Болмаса оларға қарсы шығаман, деді. Солай етіп, Муса төмен түсті де халыққа осыларды айтып берді. Шығу кітабы 20 бап. Сонда Құдай мына сөзлерді айтты: мен сені Мысырдан, құл болған жеріңнен алып шыққан Құдайың жаратқан иемен. Сенің меннен басқа құдайларың болмасын. Жоғардағы аспанда, төмендегі жер жүзінде хам жер астындағы суларда болған ешбір нәрсенің көрінісін соғып, өзіңе бұт жасама. Оларға табынба, хам қызмет қылма. Себебі мен сенің Құдайың, жаратқан ие, қызғаншақ Құдайман. Мені жек көргенлерді, әкесінің күнасы үшін балаларын, олардың 3-4 ауладына шекім жазалайман. Бірақ мені сүйгенлерге, хам бұйрықларымды орындағанларға 1000 ұрпағына дейін жақсылық қыламан. Құдайың жаратқан иенің атын жөнсіз тіліңе алма. Өйткені жаратқан ие атын босқа тілге алғанларды жазасыз қалдырмайды. Шаббат күнін мұқаддес тұтуды есте сақла. 6 күн жұмыс істеп,
барлық іслеріңді ісле. Ал 7-ші күн маған, Құдайың жаратқан иеге арналған шаббат күні, сол күні ешқандай іс қылма. Ұлың да, қызың да, құлың да, шорың да, малларың да, араңыздағы келгінді адам да ешқандай іс қылмасын. Себебі мен жаратқан ие 6 күн ішінде аспанды, жерді, теңізді хам олардағы бүткіл барлықты жаратып, 7-ші күні дем алдым. Сондықтан мен шаббат күнін жарылқап, оны мұқадес қылып айырдым. Ата-анаңды құрметле, сонда Құдайың жаратқан иенің саған беретұғын жерінде өмірің ұзақ болады. Адам өлтірме, неке хадалығын бұзба, ұрлық іслеме, ешкімге қарсы жалған гуалық берме. Ешбір адамның үйін күсеме, оның хаялын, құлын, шорысын, өгізін, ешегін, ешбір нәрсесін күсеме. Бүткіл халық гүлдірмаманы хам карнай сестін естіп, шақмақты хам таудың басындағы түтінді көргенде қорыққанынан қалтырай басылады. Олар ұзақта тұрып, Мусаға, «Біздер менен өзің сөйлес, біздер сені тыңлаймыз, бірақ Құдай біздерге сөйлемесін, болмаса өліп қаламыз», деді. Муса халыққа, «Қорықпаңлар, себебі Құдай сіздерді сынау үшін хам оннан қорқып, күнә іслемеуіңіз үшін келді», деді. Халық ұзақта тұра берді. Ал Муса Құдай тұрған тас түнек қараңғылыққа жақынласты. Жаратқан ие Мусаға былай деді: «Израильлыларға былай деп айт: менің сіздерге аспаннан сөйлегенімді естіңлер. Меннен басқа құдайларың болмасын. Өзлеріңізге күмістен болса да, алтыннан болса да, ешқандай бұтлар соғып алмаңлар. Менің үшін топырақтан құрбанлық орын іслеңлер. Ол жерде қой хам бұғаларыңызды жандырылатығын құрбанлық хам татулық құрбанлығы етіп беріңлер. Маған сыйынуыңыз үшін өзім таңлаған har бір жерге келіп, сіздерді жарылқайман. Егер маған тастан құрбанлық орын құражақ болсаңыз, жонылмаған тасларды қолланыңлар. Өйткені тасқа қашау тегізсеңіз, оны харамлайсызлар. Және де маған арналған құрбанлық орынға текше арқалы шықпаңлар. Болмаса көтерілгеніңізде жалаңғаш жеріңіз көрініп қалуы мүмкін». Шығу кітабы 21 бап. Сен халыққа жариялауың керек болған низамлар мыналар. Егер сен еврей құл сатып алсаң, ол 6 жыл қызмет етіп, 7-ші жылы ешейін азат етілсін. Егер ол келгенде бойдақ болса, жалғыз кетсін. Ал үйленген болса, онда оның хаялы да бірге кетсін. Егер қожайыны сол құлды үйлендірген хам хаялы оған ұл қыз туып берген болса, онда хаялы хам балалары қожайынында қалып, құлдың бір өзі кетсін. Бірақ құл, «Мен қожайынымды, хаялымды хам балаларымды жақсы көремен, азатлыққа шықпайман», десе, онда қожайыны оны қазылардың алдына алып келсін. Хам оны қапының ямаса қапының кесе ағашының жанында тұрғызып, құлағын бізбенен тессін. Сонда ол өмір бойы қожайынына құл болып қалады. Егер кімде-кім қызын шорлыққа сатса, қыз еркек құллар сияқлы азатлыққа шыға алмайды. Егер қожайыны сол қызды хаялыққа алуды ниет қылып болып, оны жақтырмай қалса, онда қыздың әкесі тарапынан құны төленіп, қыздың азат болуына рұқсат етсін. Бірақ өзі алдағаны үшін
жат адамларға сатуға хақысы жоқ. Егер ол қызды ұлына некелесе, оны өз қызындай көрсін. Ал егер қожайыны шорысына үйленіп болып, және басқа хаял алса, онда шоры хаялын азық ауқаттан, киім-кеншектен, һәм ерлі-зайыплылық құқыларынан махрум етпесін. Егер ол осы үш нәрседен шорыны махрум қылса, шоры құны төленбестен азат қылынсын. Кімде-кім біреуді ұрып өлтірсе, оның өзі де сөзсіз өлтірілсін. Бірақ егер ол бұны абайсызда істеген болса, Құдайыңыз болған мен ұсыған жол қойған болсам, онда сол адамның қашып барып, паналайтұғын жерін өзім белгілеп беремен. Ал егер кімде-кім жанындағы адамды қастан өлтіріп, менің құрбанлық орныма қашып барса да, оны сол жерден шығарып алып өлтіріңлер. Кімде-кім анасын ямаса әкесін ұрса, ол сөзсіз өлтірілсін. Кімде-кім біреуді ұрлап, оны сатса, ямаса ұслап тұрса, ол сөзсіз өлтірілсін. Кімде-кім анасын ямаса әкесін қарғаса, ол сөзсіз өлтірілсін. Екі адам жанжеллесіп, біреуі екіншісін тас ямаса мұшпенен ұрса, ол өлмегеніменен төсек тартып жатып қалса, кейін орнынан тұрып далаға таяқпенен шыға алатұғын болса, онда ұрған адам айыпсыз болып есапланады. Тек ол жарақат алған адамға оны жұмысынан қалдырғаны үшін һәм толық емленуі үшін пұл төлесін. Егер кімде-кім құлын ямаса шорысын таяқпенен ұрып өлтірсе, ол жазалансын. Бірақ егер құл дархал өлмей, ал бір-екі күннен соң өлсе, құлдың қожайыны жазаланбасын. Себебі құл оның өз меншігі. Біреулер төбелесіп атырып, бір хамиладар хаялды ұрып алса, һәм хаял шала туып қойса, бірақ басқа зиян көрмесе, онда зиян жеткізген адам хаялдың күйеуі талап қылған һәм қазылар белгілеген мұғдарда құн төленсін. Ал егер басқа зиян жеткізілген болса, жанға жан, көзге көз, тіске тіс, қолға қол, аяққа аяқ алынып, күйік үшін күйдіріліп, жарақат үшін жарақат салынып, көгерген үшін көгертілсін. Егер кімде-кім құлының ямаса шорысының көзіне ұрып, соқыр қылса, көзі үшін оны азатлыққа шығарсын. Ал егер құлының ямаса шорысының тісін сындырса, тісі үшін оны азатлыққа шығарсын. Егер бір ер адамды ямаса бір хаялды өгіз сүзіп өлтірсе, өгіз таспенен ұрып өлтірілсін. Ал көші желінбесін. Өгіздің иесі айыпсыз болып есаплансын. Бірақ өгіз бұрыннан ақ сүзеуік болып, бұл туралы ескертілгеніне қарамай, иесі өгізіне көз құлақ болмаған болса, өгіз бір ер адамды ямаса бір хаялды өлтірсе, онда өгіз таспенен ұрып өлтірілсін. Өгіздің иесі де өлтірілсін. Егер өгіздің иесіне өз жанын сақлап қалу үшін құн төлеуіне рұқсат етілсе, ол талап қылынған құнды толығыменен төлеуі тиіс. Егер өгіз ұл баланы ямаса қыз баланы сүзіп өлтірсе, онда да осы низам қолданылсын. Егер өгіз бір құлды ямаса бір шорыны сүзіп өлтірсе, онда олардың қожайынына 30 шекіл күміс беріліп, өгіз таспенен ұрып өлтірілсін. Егер кімде-кім су сақланатұғын шұқырды ашық қалдырса, ямаса таза шұқыр қазып, оның аузын жаппай кетсе,
һәм сол шұқырға бір өгіз ямаса ешек түсіп кетсе, онда шұқырдың иесі малдың құнын төлеуі тиіс. Ол малдың иесіне пұл төлесін, ал малдың денесін өзіне алсын. Егер бір адамның өгізі қоңсысының өгізін сүзіп өлтіріп қойса, онда олар тірі қалған өгізді сатып, ақшасын һәм өлі өгіздің көшін тең бөлісіп алсын. Егер өгіздің сүзеуік екені бұрыннан ақ белгілі болса да, иесі оған көз құлақ болмаған болса, онда ол өгіздің орнына өгіз беріп, өлген малды өзіне алсын. Шығу кітабы 22 бап. Егер кімде-кім ірі мал ямаса майда мал ұрлап, оны сойса, ямаса сатып жіберсе, бір өгіздің орнына 5 өгіз, бір қойдың орнына 4 қой төлесін. Кімде-кім түнде үйге ұрлыққа түсіп атырған ұрыға тап болып, оны ұрып өлтірсе, төгілген қан оның мойнына жүкленбесін. Бірақ егер уақия құяш шыққаннан кейін болса, онда қан төккен адам айыплы болады. Ұры ұрлаған нәрсесінің құнын толық төлесін. Егер ұрының төлейтұғын кеш нәрсесі болмаса, ұрлағанларын төлеуі үшін ол құл қылып сатылсын. Қара мал ма, ешек пе, ямаса майда мал ма, не болса да, ұрланған мал ұрының қолынан тірілей табылса, онда ол мал үшін 2 есе құн төлесін. Егер кімде-кім малларын өз атызына, ямаса жүзім бағына отлатып қойып, малларының басқа біреудің атызына түсуіне жол қойса, онда ол өз атызының ямаса бағының ең жақсы өнімлерінен төлесін. Егер біреу от жағып, бұл оттан тікелер алысып кетіп, бауланған егілдерді, атыздағы зүрратты, ямаса бүткіл егіслікті жандырып жіберсе, онда от жаққан адам шығынды толық төлесін. Кімде-кім қоңсысына ақшасын ямаса затларын аманат етіп берсе, бірақ сол нәрселер қоңсысының үйінен ұрланып, ұры табылса, ұры ұрлаған затларын 2 есе етіп төлесін. Ал егер ұры табылмаса, үй иесі қазылардың алдына барып, аманатқа қиянет етпегенін айтып, ант ішсін. Қандай да бір даулы нәрсе, ірі мал, ешек, майда мал, киім-кеншек, қандай жойтылған нәрсе бойынша, бұл менікі деген талас болса, онда 2 тарап мәселені қазыларға жеткізсін. Қазылар айыплы деп тапқан адам қоңсысына 2 есе төлесін. Кімде-кім қоңсысына ешегін, ірі малын, майда малын ямаса қандай да бір малын аманат етіп берсе, сол мал өліп қалса, ямаса жарақат алса, я болмаса ұрланып, бұған гуа болмаса, онда малды аманатқа алған адам қоңсысының малына қол тигізбегенін айтып, жаратқан иенің атыменен ант ішсін. Малдың иесі бұны қабыл етсін, һәм қоңсысы кеш нәрсе төлемесін. Бірақ алған адамнан сол мал ұрланған болса, онда ол малдың иесіне құн төлесін. Егер малды бір жыртқыш хайуан тілкімлеп таслаған болса, онда баққан адам тілкімленген малды дәлел етіп көрсетуі тиіс. Һәм сол мал үшін еш нәрсе төлемесін. Егер кімде-кім қоңсысынан бір мал сорап алып тұрса, иесі жоқта мал жарақат алса, ямаса өліп қалса, алған адам мал үшін толық құн төлеуі тиіс. Бірақ
иесі малдың қасында болған болса, қарызға мал алған адам еш нәрсе төлемесін. Ал егер мал жаллап алынған болса, онда жалланған бағасы төленуі тиіс. Егер кімде-кім атастырылмаған бір қызды алдап, оның менен жатса, қыз үшін қалың мал беріп, оған үйленуі тиіс. Егер әкесі қызын сол адамға беруге разы болмаса, онда ол қызларға берілетұғын қалың мал мұғдарын төлесін. Сиқыршы хаялды тірі қалдырмаңлар. Хайуан менен жынысы қатынас жасайтұғын адам сөзсіз өлтірілсін. Жаратқан иеден басқа құдайларға құрбанлық берген адам жоқ қылынсын. Келгінді адамға жәбір беріп, езуші болмаңлар, себебі сізлер де Мысырда келгінді болдыңлар. Жесірлер менен жетімлерге жәбір бермеңлер. Егер жәбір берсеңіз, олар маған жалбарынса, олардың налаларын сөзсіз естемен. Сонда менің ғазебім лаулап, сізлерді қылышпенен өлтіремен. Ақыбетінде хаялларыңыз жесір, ал балаларыңыз жетім болып қалады. Менің халқымнан бір қамбағалға қарызға ақша берсең, өсімге пұл беруші сияқлы пайыз міндірме. Егер қоңсыңның шапанын гереуге алсаң, оны құяш батпастан бұрын қайтарып бер. Өйткені сол шапан оның жалғыз жамылатұғын нәрсесі. Шапаны болмаса, ол нені жамылып ұйқылайды. Солай етіп, ол маған жалбарынса, оны естемен. Себебі мен мейірім шәпәәтлімен. Құдайға тіл тигізбеңлер. Халқыңыздың басшыларын ғарғамаңлар. Қырманыңыздың хам жуазларыңыздың зүррәтінен аяп, маған алып келуді кешіктірмеңлер. Тұңғыш ұлларыңызды да маған бағышлаңлар. Ірі мал хам майда малларыңызбенен де солай іслеңлер. Олар 7 күн анасының жанында қалсын, ал 8-ші күні оларды маған беріңлер. Сізлер менің мұғаддес халқым боласызлар. Соллықтан далада тілкімленіп тасланған хайуанды жемеңлер. Оны итлерге таслаңлар. Шығу кітабы 23 бап. Мыш-мыш гәп тарқатпаң. Жалған гуалық беру арқалы жаман адамға қол бермең. Көпшілік жауызлық іслегенде оларға қосылмаң. Даулы істе гуалық бергеніңізде көпшілікті жақлап, әділікті бұрмаламаң. Қамбағал болса да дауда оны жақламаң. Егер дүшпаныңыздың жойтылып кеткен өгізін, ямаса ешегін тауып алсаңыз, оны иесіне қайтарып берің. Егер дүшпаныңыздың ешегінің жүктің ауырлығынан жығылып қалғанын көрсеңіз, оны сол халында таслап кетпей, оған жәрдем беруіңіз тиіс. Дауда қамбағалдың ісін шешуде әділlikті бұрмаламаң. Жала жабудан аулақ болың. Айыпсыз хам хақ адамды өлімге хүкім қылмаң. Өйткені мен нахақ адамды ақламайман. Пара алмаң, себебі пара көретұғын адамды соқыр етіп, хақ адамды нахаққа шығарады. Келгінді адамға жәбір бермең. Өзлеріңізде Мысыр жерінде келгінді болғаныңыз себеплі, келгінді адамның жағдайының қандай екенін білесізлер. 6 жыл бойы жеріңізге тұқым сеуіп, зүррат жинаң, ал 7-ші жылы жерге дем берің. Халқыңыз арасындағы қамбағаллар ол жерден азық тауып жесін. Олардан ауысқанын жабайы хайуанлар жесін. Жүзім бағыңыз бенен зәйтун зарыңызға да солай іслең.
6 kun жұмысыңызды іслеп, 7-ші күні дем алың. Осылайынша, өгізіңіз һәм ешегіңіз дем алып, шорыңыздың ұлы да, келгінді адамыңыз да хәлленіп алсын. Менің сіздерге айтқанларымның һәммесін орынлаң. Басқа құдайлардың атын айтып шақырмаң. Оларды тіліңізге де алмаң. Жылына 3 мәрте менің алдыма келіп, байрам қылың. Сіздерге бұйырғанымдай, Әбиб айының белгіленген күндерінде 7 күн ашытқысыз нан жеп, ашытқысыз нан байрамын байрамлаң. Себебі сіздер Мысырдан сол айда шықтыңлар. Ешкім алдыма құр қол келмесін. Атызға еккен бидайларыңызды жинап баслағаныңызда Зүррат байрамын белгілең. Ал күзде атыздан барлық егілеріңізді жинап болғаныңызда жиын терім байрамын белгілең. Барлық ер адамларыңыз жылына 3 рет иең болған менің, яғни жаратқан иенің алдына келуі керек. Маған берілген құрбанлықтың қанын ашытқы салынған нан менен бермең. Байрамда маған арнап берілген құрбанлықтың майы азанға дейін қалдырылмасын. Жеріңіздің дәслепкі өнімінің ең жақсысын Құдайыңыз жаратқан иенің үйіне алып келің. Ылақты өз анасының сүтіне пісірмең. Міне, жолда сіздерді қорғауы һәм сіздерді мен таярлап қойған жерге апаруы үшін алдыңыздан бір періште жіберіп атырман. Оған диққатлы болып, сөзіне құлақ салың. Оған қарсы шықпаң, себебі ол менің атымнан харекет еткенліктен қарсылық көрсеткеніңізге сабыр етпеймен. Бірақ оның сөзін диққатпенен тыңлап, айтқанларымның һәммесін орындасаңыз, мен дүшпанларыңызға дүшпан болып, сіздерге қарсы шыққанларға қарсы тұраман. Періштем алдыңызда жүріп, сіздерді Амор, Хет, Периз, Қанан, Хию һәм Ебуслардың жерлеріне алып барғанда, мен оларды жоқ етемен. Сіздер олардың құдайларына табынып, қызмет қылмаң. Олардың әдетлерінде үйренбең. Керісінше, олардың құдайларын құлатып, киелі тасларын сындырып таслаң. Сіздер Құдайыңыз жаратқан иеге, яғни маған сиының. Сонда мен сіздердің нан суларыңызды жарылқап, араңыздағы кеселліклерді жоқ етемен. Еліңізде түсік түсіретұғын һәм биперзент хаял болмайды. Мен сіздерге ұзақ өмір беремен. Сіздерге қарсы шыққан халқыларды меннен қорқатұғын қыламан, һәм оларды албыратып таслайман. Дүшпанларыңыз алдыңыздан қашатұғын болады. Хию, Қанан һәм Хет халқларын алдыңыздан қуу үшін ешек харе жіберемен. Ел қаңырап қалып, сіздерге зиян беретұғын жабайы хайуанлардың саны көбейіп кетпеуі үшін оларды 1 жыл ішінде қуып жібермеймен. Сіздер көбейіп, сол елді иелік етемен дегенше, оларды аз-аздан қуып шығараман. Шекараңызды Қызыл теңізден филистлер макан басқан теңізге дейін, Құбыладағы шөлден Евфрат дариясына дейін орнатаман. Сол елдің адамларын сіздерге тәслім етемен. Сіздер оларды алдыңыздан қуып шығасызлар. Олар һәм олардың құдайлары менен келісім дүзбең. Олардың жеріңізде жасауына жол қоймаң. Болмаса, олар сіздерді өз құдайларына сыйындырып, маған қарсы күнә іслеуге баслайды, һәм сіздерді тұзаққа түсіреді. Шығу кітабы 24-ші бап.
Жаратқан ие Мусаға былай деді: сен және де Харон, Надаб, Абиху хам Израиль ақсақалларынан 70 адам тауға көтеріліп, менің алдыма келіңлер, хам ұзақта тұрып, тәжім етіңлер. Тек сен ғана маған жақылла, басқа ешкім жақын келмесін. Халық сенің менен бірге тауға шықпасын. Муса барып, жаратқан иенің барлық сөзлерін, хам низамларын халыққа білдірді. Хамме бір ауыздан, жаратқан иенің айтқанларының хаммесін істейміз, деп жауап берді. Соннан кейін Муса жаратқан иенің барлық сөзлерін жазып қойды. Ол ертеңіне азанда таудың етегіне құрбанлық орын құрды. Израильдің 12 руының белгісі ретінде 12 тасты орнатты. Соңынан ол жаратқан иеге арнап жандырылатұғын құрбанлықлар беріп, татулық құрбанлығы үшін бұғаларды союға Израильдің жас жігітлерін жіберді. Муса қанның ярымын ләгеллерге құйды, ал қалған ярымын құрбанлық орынға серпіп жіберді. Кейін келісім кітабын алып, халыққа оқып берді. Халық жаратқан иенің айтқанларының хаммесін істейміз, оған құлақ асамыз, деді. Сонда Муса ләгенлердегі қанды халыққа сеуіп, бұл ұсы айтылған хамме сөздерге тикарланып, жаратқан иенің сізлерменен дүзген келісімінің қаны, деді. Соннан соң Муса, Харон, Надаб, Абиху хам Израиль ақсақалларынан 70-і тауға шығып, Израильдің Құдайын көрді. Құдайдың аяқлары астына лазурит тасына ұқсас, аспан сияқлы тынық бір нәрсе төселген еді. Израиль басшылары Құдайды көрсе де, Құдай оларға зиян тигізбеді. Олар сол жерде ішіп жеді. Жаратқан ие Мусаға, тауға, менің жаныма келіп, осы жерде күтіп тұр. Халыққа үйрету үшін тегіс 2 тасқа жазылған низам хам бұйрықларды беремен, деді. Солай етіп, Муса хам оның жәрдемшісі Ешуа жолға атланды. Муса Құдайдың тауына шығып баратырып, ақсақалларға: біздер қайтып келгенше, осы жерде күтіп тұрыңлар. Харон менен Хур сізлер менен бірге болады. Кімнің қандай ісі болса, соларға айтсын, деді. Муса тауға шыққанда, тауды бұлт қаплады. Сонда жаратқан иенің салтанаты Синай тауына түсті. Бұлт тауды 6 күн қаплап тұрды. 7-ші күні жаратқан ие бұлттың ішінен Мусаны шақырды. Израильлыларға жаратқан иенің салтанаты таудың төбесінде жалмап жұтатұғын от сияқлы болып көрінді. Муса бұлт ішіне кіріп, тауға шықты. Ол 40 күн хам 40 түн тауда қалды. Шығу кітабы 25-ші бап. Жаратқан ие Мусаға былай деді: Израильлыларға айт, маған садақа алып келсін. Шын жүрегіменен берген әрбір адамның садақасын қабыл етіңлер. Олардан қабыл ететұғын садақаларыңыз мыналар: алтын, күміс, қола, жүннен иірілген қызғыш, көк, шым қызыл, қырмызы жіплер хам хасыл зығыр жібі, ешкінің жүні, қызылға боялған қошқар терісі, жұмсақ тері хам акация ағашы, шыралар үшін
зайтун майы, майлау рәсіміне арналған май үшін һәм түтеткі үшін хош иіслі затлар. Бас руханидың эфодына һәм қалталы өңіршесіне тағылатығын оникс һәм қымбатбаһа таслар. Арасында жасауым үшін израильлылар маған арнап мұқаддес макан тайырласын. Мұқаддес шатырды һәм оның бұйымларын мен саған көрсеткен үлгіге сай қылып іслеңдер. Акация ағашынан сандық іслеңдер. Оның ұзынлығы 2,5 шығанақ, ені 1,5 шығанақ һәм биіктігі 1,5 шығанақ болсын. Сандықтың іші сыртын сап алтын менен қаплат, ал ернегіне алтын жиек салдыр. Сандық үшін 4 алтын халқа құйдырып, 4 тұяғына орнаттыр. Екеуі бір жағында, қалған екеуі екінші жағында болсын. Соңынан акация ағашынан сырықлар іслетіп, оларды алтын менен қаплат. Сандықты көтеріп жүру үшін сырықларды екі тәрепіндегі халқалардан өткіз. Сырықлар халқалардан айырып алынбай, һәмме уақыт халқаларға кіргізулі тұрсын. Мен саған беретұғын келісім бұйрықтары жазылған 2 тасты сандықтың ішіне салып қой. Сандықтың қақпағын да сап алтыннан іслет. Қақпақтың ұзынлығы 2,5 шығанақ, ені 1,5 шығанақ болсын. Қақпақтың екі шетіне алтыннан 2 керуб шөккішлеп соқтыр. Керуплардың біреуі қақпақтың бір шетінде, ал басқасы екінші шетінде болып, олар қақпақпенен бір тұтас қылып сіленсін. Керуплардың жоғарыға жайылған қанатлары қақпақты жауып, жүзлері бір-біріне қарама қарсы түрде қақпаққа қарап тұрсын. Қақпақты сандықтың үстіне мен саған беретұғын тасларды болса, сандықтың ішіне қой. Мен сенің менен сол жерде келісім сандығының үстіндегі керуплар арасында, яғни қақпақтың үстінде ұшырасып, израильлылар үшін саған бұйрықлар беремен. Акация ағашынан бір стол іслет. Оның ұзынлығы 2 шығанақ, ені 1 шығанақ, ал биіктігі 1,5 шығанақ болсын. Столды сап алтын менен қаплатып, ернегіне алтын жиек салдыр. Столдың атрапына 4 елі болған қаптал іслетіп, оны алтын жиекпенен қаплат. Стол үшін 4 алтын халқа іслетіп, оларды столдың 4 мүйшіндегі 4 тұяққа орнат. Столды көтеріп алып жүруге арналған сырықлар өткізілетұғын халқалар қапталларға жақын орнатылсын. Сырықларды акация ағашынан іслетіп, оларды сап алтын менен қаплат. Столды ұсы сырықлар жәрдемінде көтеретұғын болсын. Және де стол үшін сап алтыннан табақлар, түтеткіз салатұғын тостағаллар, ішімлік садақалары үшін күзелер һәм кеселер іслет. Менің алдымдағы столда барқұлла ұсынылған нанлар тұрсын. Сап алтыннан шыра қойғыш іслет. Оның ұлтаны, балдағы, шақалары, гүллері һәм оның гүл кеселері менен гүл тажлары өзі менен бір тұтас болып шөккішлеп сіленсін. Шыра қойғыштың 2 қапталынан 3-3-тен 6 шақа шығып тұрсын. Шығып тұрған har бір шақада бадам гүліне ұқсас 3 гүл һәм оның гүл кеселері менен гүл тажлары болсын. Шыра қойғыштың балдағында бадам гүліне ұқсас 4 гүл һәм оның гүл кеселері менен гүл тажлары болсын. Шыра қойғыштан шығып тұратұғын 6 шақаның har бір жұбының астында 3 гүл кесе, ізлі ізінен
dizilip tursun. Şıra qoyğuş gül keseleri ham şaqalari menen bir tutas yetip, sap altından şökküşlep islensin. Şıra qoyğuş uşun 7 şıra islet. Şıralarda şıra qoyğuştың aldı betini жақты түсіріп тұратығындай етіп орнат. Піліклерді тазалайтығын қысқышлар менен ыдыслар да сап алтыннан болсын. Шыра қойғыш хам оның барлық бұйымлары бір талант сап алтыннан ісленсін. Абайлы бол, бұлардың хаммесін саған тауда көрсетілген үлгілер бойынша ісle. Шығу кітабы 26 бап. Ал мұқаддес шатырды 10 пердеден құр. Перделер хасыл зығыр жіптен, жүннен иірілген қызғыш көк, шым қызыл хам қырмызы жіплерден ісленіп, үстіне керуплардың сөретлері шеберлікпенен кестеленсін. Әрбір перденің ұзынлығы 28 шығанақ, ені 4 шығанақ болсын. Хамме перденің өлшемі бірдей болсын. Перделер бесеу-бесеуден бір-біріне қосып тігілсін. Бірінші 5 перденің шетіне қызғыш көк жіптен ілгеклер ісілет. Екінші перделерге де солай ісілет. Бірінші 5 перденің дәслепкі пердесіне 50, екінші 5 перденің соңғы пердесіне 50 ілгек тіктір. Ілгеклер бір-біріне қарама-қарсы жайласқан болсын. Және де 50 алтын ілмек ісілетіп, олар жәрдемінде перделерді бір-біріне біріктір. Сонда шатыр бір тұтас болады. Мұқаддес шатырдың үстін жабу үшін ешкі жүнінен 11 перде ісілет. Әрбір перденің ұзынлығы 30 шығанақ, ені 4 шығанақ болсын. 11 перденің өлшемі бірдей болсын. 5 пердені бір бөлек, қалған 6 пердені бір бөлек қылып, бір-біріменен біріктір. 6-шы пердені шатырдың алды бетіне 2 қабатлап бүкілеп қойғыз. Солай етіп, біріктірілген 2 бөлек перделерді бір-біріне қосу үшін әрбір бөлектің шетлеріне 50-50-ден ілгек ісілет. Тағы да қоладан 50 ілмек ісілет. Ілгеклерді ілмеклерменен ілдіріп, шатырдың перделерін бір тұтас қылып біріктір. Шатырдың перделерінен ауысқан ярым перде шатырдың арт жағына асып қойылсын. Ал перделердің ұзынлығынан ауысқан бір шығанақ тауар шатырдың екі жағынан төмен салбырап, шатырды жауып тұрсын. Шатыр үшін қызылға боялған қошқар терісінен жапқыш, оның үстіне жұмсақ теріден сыртқы жапқыш ісілет. Акация ағашынан шатыр үшін тіккесіне тұратығын тақтайлар ісілет. Әрбір тақтайдың ұзынлығы 10 шығанақ, ені 1,5 шығанақ болсын. Әрбір тақтайдың астына бір-біріне қатарластырып, 2 тұяқтан өзінен шығарып ісілет. Шатырдың хамме тақтайларын ұсылай ісілет. Шатырдың құбыла тәрепі үшін 20 тақтай ісілет. Осы 20 тақтайдың астына қойылатығын 40 күміс ұлтан ісілет. Әрбір тақтайдың тұяғының астында бір ұлтаннан болуы үшін әрбір тақтайға 2 ұлтаннан ісілет. Шатырдың арқа тәрепі үшін 20 тақтай ісілет. Ал әрбір тақтайдың астына 2 ұлтаннан қою үшін 40 күміс ұлтан ісілет. Шатырдың батысқа қараған арт жағы үшін 6 тақтай. Шатырдың артындағы мүйшілер үшін 2 тақтай ісілет. Бұл мүйшілердегі тақтайлар төменнен жоғарыға дейін жұпласып, жоғарыдағы бір халқа менен біріктіріледі. 2 мүйіште ұсылай ісленсін. Солай етіп, 8 тақтай
һәм һәр бір тақтайдың астына 2 ұлтаннан қою үшін 16 күміс ұлтан болады. Акация ағашынан шатырдың бір тәрепіндегі тақтайлар үшін 5 қада, екінші тәрепіндегі тақтайлар үшін 5 қада, һәм артындағы, яғни батыс тәрепіндегі тақтайлар үшін да 5 қада сілет. Ал тақтайлардың орта белінен өтетұғын қадаларды шатырдың бір шетінен екінші шетіне жететұғын қылып сілет. Тақтайларды һәм қадаларды алтынменен қаплатып, қадаларды өткерлетұғын халқаларды алтыннан сілет. Мұқаддес шатырды тауда өзіңе көрсетілген үлгі бойынша сілет. Жүннен иірілген қызғыш көк, шым қызыл, қырмызы жіплерден һәм хасыл зығыр жіптен бір перде сілет. Оның үстіне керуплардың сөретлерін шеберлікпенен кестелет. Акация ағашынан 4 бақан сілетіп, оларды 4 күміс ұлтанға орнат. Бақанларды алтынменен қаплатып, оларға алтын айры ілдіргішлер ілдір, һәм осы ілдіргішлерге пердені қыстыр. Пердені шатырдың жоғарысындағы ілмеклердің төменіне айры ілгішлерге ілдір, һәм ішкі тәрепіне келісім сандығын кіргізіп қой. Бұл перде мұқаддес бөлмеменен ең мұқаддес бөлмені бір-бірінен айырып тұрады. Қақпақты ең мұқаддес бөлмеде болған келісім сандығының үстіне қой. Столды перденің сыртқы жағына, шатырдың арқаға қараған тәрепіне орналастыр. Шыра қойғышты столдың қарсысына, шатырдың құбыла тәрепіне қой. Шатырдың кірер аузына жүннен иірілген қызғыш көк, шым қызыл, қырмызы жіплерден һәм хасыл зығыр жіптен нағыслы перде тоқыт. Пердені ілдіру үшін акация ағашынан 5 бақан сілетіп, пердені ілдіру үшін акация ағашынан 5 бақан сілетіп, оларды алтын менен қаплат, һәм үстіне алтын айры ілдіргішлер орнат. Бақанлар үшін қоладан ісленген 5 ұлтан құйдыр. Шығу кітабы 27 бап. Акация ағашынан 4 мүйшілі қылып құрбанлық орын дүзет. Орынның ұзынлығы да, ені де 5 шығанақ, ал биіктігі 3 шығанақ болсын. Оның 4 мүйшіне өзінен шығып тұратұғын шақлар сілетіп, орынды һәм шақларын қола менен қаплат. Орын үшін күлге арналған ыдыслар менен белшелер, қан себетұғын табақлар, шаншқылар һәм шоқ салынатұғын ыдыслар сілет. Олардың хаммесін қоладан сілет. Құрбанлық орынға қоладан тор сияқлы нағыз һәм оның 4 мүйшіне қоладан 4 халқа сілет. Тор нағызды құрбанлық орынның ортасына жететұғындай қылып, жиегінің астынан сілет. Орын үшін акация ағашынан сырықлар сілетіп, оларды қола менен қаплат. Құрбанлық орынды көтеріп жүру үшін орынның екі жағындағы халқалардан ұсы сырықларды өткізіп қой. Орын тақтайдан ісленіп, іші бос болсын. Орынды тауда саған көрсетілгендей қылып ісілет. Мұқаддес шатырдың қаулісін құр. Қаулінің құбыла тәрепіне ұзынлығы 100 шығанақ болған, хасыл зығыр жіптен тоқылған перделер тақ. Перделер үшін қоладан ісленген 20 ұлтанға 20 бақан орнат. Ал бақанның айры ілдіргішлері менен карнизлері күмістен болсын. Арқа тәрепі ұшында ұзынлығы 100 шығанақ болған перделер, 20 бақан һәм бақанлар үшін
қоладан 20 ұлтан ісленсін. Бақанлардың айры ілдіргішлері менен карнизлері күмістен болсын. Хаулының батыс тарапы үшін ұзынлығы 50 шығанақ болған перде 10 бақан һәм оған 10 ұлтан ісленсін. Хаулының шығысқа қараған алдыңғы тарапының кеңлігі 50 шығанақ болсын. Осы кірер ауыздың бір тарапінде ұзынлығы 15 шығанақ перде 3 бақан һәм 3 ұлтан болсын. Оның екінші тарапінде де ұзынлығы 15 шығанақ перде 3 бақан һәм 3 ұлтан болсын. Хаулының кірер аузына жүннен иірілген қызғыш көк, шым қызыл һәм қырмызы жіплерден және де хасыл зығырдан ұзынлығы 20 шығанақ болған нағыслы перде тоқыт. Оған 4 бақан һәм 4 ұлтан ісленсін. Хаулының атрапындағы барлық бақанлар күміс карнизлер һәм күміс айры ілдіргішлер менен біріктірілсін. Олардың ұлтанлары қола болсын. Хаулының ұзынлығы 100, ені 50, ал атрапындағы хасыл зығыр жібінен тоқылған перделердің биіктігі 5 шығанақ болсын. Ұлтанлар қоладан болсын. Шатырға тиесілі барлық затлары, шатырдың һәм хаулының барлық қазықлары қоладан болсын. Шыралар har күні түнде жанып тұру үшін Израиль халқына сапалы зайтун майынан әкелуді бұйыр. Харон һәм оның ұллары ұшырасу шатырында келісім сандығының алдындағы перденің сыртында кештен таңға дейін шыралардың менің алдымда жануын тәминлесін. Бұл Израилылар үшін аулатлар бойы мәңгі қағида болсын. Шығу кітабы 28 бап. Рухани болып маған қызмет ету үшін Израилылар арасынан ажаған Харонды, оның ұллары Надаб, Абиху, Елазар һәм Итамарды жаныңа ал. Ажаған Харонның мәртебелі болып көркем көріну үшін оған мұқаддес киімлерді тіктіріп бер. Мен айрықша қабілет берген адамларға айт. Олар Харонның маған бағышланып, руханилық ету үшін оған киім тіксін. Олар мына киімлерді тіксін: қалталы өңірше, эфод, бақалы үст киім, нағыслы ұзын көйлек, сәлле һәм белбеу. Рухани болып маған қызмет қылу үшін олар ажаған Харонға һәм оның ұлларына бұл мұқаддес киімлерді тіксін. Олар алтын және жүннен иірілген қызғыш көк, шым қызыл, қырмызы жіплерді һәм хасыл зығыр жібін қоллансын. Эфодты алтын сабақ, қызғыш көк, шым қызыл һәм қырмызы жіппенен, хасыл зығыр жіптен шеберлікпенен нағыслап іслесін. Оның алдыңғы һәм артқы тәреплерін бір-біріменен біріктіру үшін иін арқалы өтетұғын 2 бауы болсын. Эфодтың жоғарысына біріктірілген халда белбеу іслет. Бұл эфод сияқлы алтын сабақ, қызғыш көк, шым қызыл, қырмызы жіп һәм хасыл зығыр жіптен ісленсін. Кейін сен 2 оникс тас алып, оларға Израиль ұлларының атларын ойып жаздыр. Жасына қарап, 6-ын бірінші тасқа, қалған 6-ын екінші тасқа ойып жаздыр. Ұстаның тасқа мөрді ойып жазғанындай, Израиль ұлларының атларын да 2 тасқа ойып жаздыр. Һәм тасларды өрме нағыслы алтын қаснаққа қондыр. Соңынан ұсы тасларды эфодтың
иін бауларына орнат. Харон жаратқан иенің, яғни менің алдыма кіргенде, сол таслар Израильдің 12 руын еслетіп тұру үшін ол 2 иін бауында бұл тасларды алып жүреді. Алтыннан және өрме нағысылы 2 қаснақ іслет. Сап алтыннан өрілген шынжырлар іслетіп, оларды қаснақларға біріктір. Құдайдың еркін білуде қолланылатығын қалталы өңірше іслет. Оны да эфод сияқтылы алтын сабақ, қызғыш көк, шым қызыл, қырмызы жіп һәм хасыл зығыр жіптен шеберлікпенен нағысылап іслет. Өңірше 4 мүйшілі һәм 2 қабатлы болып, ұзыллығы да 1 қарыс, ені де 1 қарыс болсын. Өңіршеге 4 қатар қылып хасыл тасларды қада. Бірінші қатарда сердолик, хризолит һәм зүмрет. Екінші қатарда перуза, лазурит һәм гагат. Үшінші қатарда яхыт, агат һәм аметист. Төртінші қатарда сары яқыт, оникс һәм яшма болсын. Таслар алтын қаснақларға орнатылуы тиіс. Таслар 12 болып, оларда мөр ойылғандай қылып, Израильдің 12 ұлының атлары бірме-бір ойылып жазылсын. Бұл таслар Израильдің 12 руының тымсалы болсын. Қалталы өңірше үшін сап алтыннан өрілген шынжырлар іслет. Тағыда 2 алтын халқа да іслетіп, оларды өңіршенің үстіңгі 2 мүйшіне тақ. Өрілген 2 алтын шынжырдың бір ұшын өңіршедегі халқаларға ілдір. Ал екінші ұшын иін баулардағы 2 қаснаққа беккемлеп, эфодтың алды бетіне байла. Және 2 алтын халқа іслет. Оларды өңіршенің астыңғы 2 шетіне, эфодқа жақын болған ішкі жиігіне тақ. Тағыда 2 алтын халқа іслет. Оларды эфодтың алды бетіндегі иін баулардың астынан тігіске жақын қылып, белбеудің жоғарсынан тақ. Қалталы өңіршенің халқалары менен эфодтың халқалары қызғыш көк баулар менен бір-біріне байлансын. Сонда өңірше эфодтан айрылмай, эфодтың белбеуінің жоғарсында тұрады. Солай етіп, Харон һәр сапар мұқаддес орынға кіргенде, жаратқан иенің алдында мәңгіге естелік болу үшін Израиль ұлларының атлары жазылған өңіршені жүрегінің тұсында көтеріп жүреді. Осы қалталы өңіршеге Урим менен Тумимді салып қой. Харон менің алдыма келгенде, олар Харонның жүрегінің тұсында болсын. Харон Израильлыларға менің еркімді білдіру үшін қолланатұғын Урим менен Тумимді жаратқан иенің алдында бар құлла жүрегінің тұсында алып жүрсін. Эфодтың ішінен киілетұғын бақалы киім толық қызғыш көк жіптен ісленсін. Онда бас сиятұғын орын болсын. Ол сөтіліп кетпеу үшін оның жиекілерін айландырып тоқыт. Осы киімнің етегіне қызғыш көк, шым қызыл һәм қырмызы жіптен ісленген анарды һәм оның араларына кішкене алтын қоңырауларды кезекпе-кезек тақтыр. Харон қызмет еткенде осы киімді кисін. Ол мұқаддес орынға кіргенде һәм шыққанда қоңырау сесті естілсін. Сонда ол өлмей аман қалады. Сап алтыннан таш сияқлы маңлайша іслетіп, оған мөр ойғандай қылып, жаратқан иеге бағышланған деп жаздыр. Маңлайша қызғыш көк бауменен
сәлленің алды бетіне байлап қой. Солай етіп, Израильлылар маған арнап мұқаддес сыйларын әкелгенде қатеге жол қойса, олардың айыпларын Харон өз мойнына алады. Менің олардың құрбанлықларын қабыл алуым үшін Харон маңлайшаны бар қолла маңлайына тағып жүруі тиіс. Хасыл зығырдан бір ұзын көйлек нағыслап тоқыт, хам хасыл зығырдан бір сәлле іслет, және де нағыслы белбеу тоқыт. Харонның ұллары мәртебелі болып, көркем көрінуі үшін оларға ұзын көйлеклер, белбеулер, хам кішігірім сәллелер тіктір. Бұл киімлерді ажаған Харонға хам оның ұлларына кидір. Олардың басларына май құйып, руханилық вазипасына тайынла. Осылай етіп, олардың қызмет ету үшін маған бағышла. Дененің ашық жерлері көрініп қалмауы үшін оларға зығырдан діз киімлер тіктір. Бұл киімлер белінен тізесіне дейін жауып тұрсын. Харон хам оның ұллары ұшырасу шатырына кіргенде, яммаса мұқаддес жерде қызмет ету үшін құрбанлық орынға жақындағанда осы киімлерді киюі тиіс. Болмаса, олар айыплы болып өліп қалады. Харон хам оның ұрпақлары үшін бұл мәңгі қағида болсын. Шығу кітабы 29 бап. Харонды хам оның ұлларын рухани қылып, маған қызмет етуге бағышлау үшін мыналарды ісле. Мінсіз бір бұға хам 2 қошқар ал. Сапалы бидай ұннан ашытқысыз нанлар, зайтун майы қосылған ашытқысыз шөреклер, хам үстіне зайтун майы жағылған пәтірлер жаптыр. Оларды бір себетке салып, бұға хам қойлар менен бірге маған алып кел. Харон хам оның ұлларын ұшырасу шатырының кірер аузының алдына әкеліп, оларды жуындыр. Кейін руханилік киімлерін алда Харонға ұзын көйлек, бақалы үст киім, хам эфодты кигізіп, қалталы өңіршені тақ. Эфодтың белбеуін беліне байла. Харонның басына сәлле орап, алдыңғы жағына мұқаддес тажды тағып қой. Соңынан майлайтұғын зайтун майын алып, оның басына құйып, оны майла. Кейін Харонның ұлларын алып келіп, оларға ұзын көйлеклерді кигіз, беллеріне белбеу байлап, басларына кішігірім сәлле ора. Харон хам оның ұрпақлары қағида бойынша мәңгіге руханилер болып қалады. Осылайынша Харон хам оның ұлларын қызметке тайынла. Кейін ұшырасу шатырының алдына бұғаны алып келіп, Харон хам оның ұлларының қолларын бұғаның басына қойдыр. Бұғаны менің алдымда, ұшырасу шатырының алдында сой. Оның қанын бармағың менен құрбанлық орынның шақларына жақ. Қалған қанның хаммесін орынның түбіне төк. Малдың ішеклерін, қаплаған шарбы майларын, бауырының төменгі ұшын, бөтекелерін хам олардың майларын құрбанлық орынның үстінде түтетіп жандыр. Ал бұғаның көшін, терісін хам дәрісін ордадан сыртқа шығарып, жағып жібер. Бұл күнә үшін құрбанлық. Соң бір қошқар әкеліп, Харон хам оның ұлларының қолларын қошқардың басына қойдыр. Қошқарды өзің сойып, қанын құрбанлық орынның 4 қапталына серпіп жібер. Қошқарды бөлеклеп, оның ішек қарнын хам тұяқларын жуып, бұларды бөлекленген көшпенен бастың үстіне қой. Қошқарды толығыменен
құрбанлық орнының үстінде түтетіп жандыр. Осы жаратқан иеге арналған жандырылатұғын құрбанлық, оған хош иіслі сый болады. Кейін екінші қошқарды алып кел. Харон һәм оның ұллары қошқардың басына қолларын қойғаннан соң, қошқарды сойып, қанын Харон һәм оның ұлларының оң құлақтарының сырғалығына, оң қол һәм оң аяғының бас бармақларына жақ. Ауысқан қанды құрбанлық орнының 4 қапталына серпіп жібер. Құрбанлық орнының үстіндегі қанды һәм майлайтұғын зайтун майын Харонға, оның ұлларына һәм олардың киімлеріне сеп. Сонда Харон һәм оның киімлері, оның ұллары һәм олардың киімлері мұқаддес болады. Қошқардың майын, яғни құйрық майын, ішеклерін қаплаған шарбы майларын, бауырының төменгі ұшын, бөтекелерін майлары менен қоса оң жақ санын ал. Себебі бұл руханилікке тайынланғанда сойылатұғын қошқар. Менің алдымдағы себеттен ашытқысыз бір шөрек, зайтун майы қосылған ашытқысыз бір шөрек һәм бір пәтір ал. Олардың һәммесін Харонның һәм оның ұлларының қолларына сал. Бұларды менің алдымда жоғары көтеріп ұсыныңлар. Соңынан сол нәрселерді олардың қолларынан алып, құрбанлық орында жандырылатұғын құрбанлыққа қосып, маған хош иіслі сый қылып түтетіп жандыр. Бұл жаратқан иеге, яғни маған арналған сый болады. Қошқардың төсім болса, менің алдымда жоғары көтеріп ұсын. Бұл төс сенің пайың болады. Харон һәм оның ұлларының тайлануы үшін сойылған қошқардың жоғары көтеріп ұсынылған төсін һәм ажыратылған санын маған бағышла. Бұл жіліклер садақа болғаны үшін Израильлылар бұларды Харонға һәм оның ұлларына мәңгі пай етіп берсін. Бұл Израильлылардың татулық құрбанлықтарынан жаратқан иеге, яғни маған ұсынған садақасы болады. Харонның мұқаддес киімлері өзінен кейін ұрпақларына қалсын. Олар май құйылып қызметке тайынланғанда сол киімлерді киеді. Мұқаддес орында қызмет ету үшін Харонның орнына руханилікке тайынланатұғын һәм ұшырасу шатырына кіретұғын ұлы 7 күн давамында осы киімлерді киіп жүруі тиіс. Руханилікке тайынлану рәсімінде құрбанлық етіп берілген қошқардың көшін бір мұқаддес жерде қайнат. Олар сол көшті һәм себеттегі нанды ұшырасу шатырының кірер аузының алдында жесін. Руханилікке тайынлану рәсімінде күнәлардан пәклеу үшін ұсынылған нан һәм көшті тек ғана Харон һәм оның ұллары жесін. Бұл нәрселер мұқаддес болғаны үшін олардан басқа адамлардың жеуіне болмайды. Бұл рәсімде сойылған құрбанлықтың көшінен, яммаса наннан азанға дейін ауысып қалса, оларды жағып жібер. Олар мұқаддес болғанлығы себеплі желінбеу керек. Бұларды Харон һәм оның ұллары үшін менің саған бұйырғанымдай етіп орылла. Оларды руханилікке тайынлау рәсімі 7 күн давам етсін. Күнәлардан пәклену үшін һәр күні бір бұға әкел. Құрбанлық орынды тазалау үшін күнә құрбанлығын бер. Һәм оны мұқаддес қылу үшін
оған май серп. 7 күн давамында орынды тазалап, мұқаддес қыл. Сол тәрізде құрбанлық орын жүдә мұқаддес болады. Оған тиіп кеткен әрбір нәрсе де мұқаддес болады. Әр күні 1 жасар 2 еркек тоқлы құрбанлық орынның үстінде құрбанлыққа бер. Тоқлының біреуін азанда, ал екіншісін кеште бер. Бірінші тоқлыға қосып, 4-тен 1 хын сапалы зайтун майына араластырылған 10-нан 1 эффа сапалы ұн һәм ішімлік садақасы үшін 4-тен 1 хын шарап бер. Екінші тоқлыны кеште маған хош иіслі сый қылып, азанғысындай ғалле һәм ішімлік садақаларыменен бірге ұсын. Бұл жандырылатығын құрбанлық ұшырасу шатырының кірер аузының алдында, жаратқан иенің алдында, аулатлар давамында әр күні беріліп барылсын. Мен сол жерде сенің менен ұшырасып сөйлесемен. Мен Израилылар менен сол жерде ұшырасаман. Шатыр салтанатым менен мұқаддес болады. Ұшырасу шатырын һәм құрбанлық орынды мұқаддес қыламан. Харон һәм оның ұлларында рухани болып, маған қызмет ету үшін мұқаддес қыламан. Мен Израилылар арасында жасап, олардың құдайы боламан. Сонда арасында жасау үшін оларды Мысырдан шығарған, құдайы жаратқан ие мен екенімді олар біліп алады. Мен олардың құдайы жаратқан иемен. Шығу кітабы 30 бап. Түтеткі түтету үшін акация ағашынан түтеткі түтетілетұғын орын ісілет. Ол 4 мүйшілі, ұзыллығы 1 шығанақ, ені 1 шығанақ, биіктігі 2 шығанақ болып, өзінен шығып тұратұғын шақлар менен бір тұтас қылып ісленсін. Орынның үстін, қапталларын һәм шақларын сап алтын менен қаплап, атрапына алтын жиек ісілет. 2 қапталындағы жиектің астына 2 алтын халқа орнат. Орынды көтеріп жүру үшін ұсы халқалардан сырықлар өткізіледі. Сырықларды акация ағашынан ісілетіп, алтын менен қаплат. Орынды келісім сандығының, яғни сандықтың үстіндегі күнадан пәклеу қақпағының алдындағы перденің сыртына, мен сенің менен ұшырасатығын жердің сыртына қой. Харон әр күні азанда, шыраларды тайырлағанда, орынның үстінде хош иіслі түтеткі түтетсін. Ал кешқұрын шыраларды жаққанда және түтеткі түтетсін. Солай етіп, менің алдымда аулатлар бойы түтеткі үзіліксіз жанып тұрады. Орынның үстінде жат болған түтеткі түтетпең. Һәм бұнда жандырылатығын құрбанлық та, ғалле садақасын да бермең. Оның үстіне ішімлік садақасын да құймаң. Харон жылына 1 рет күналардың кешірілуі үшін берілген құрбанлықтың қанын түтеткі түтетілетұғын орынның шақларына жағып, орынды тазалайды. Бұл әр жылы аулатлар бойы давам етсін. Орын маған жаратқан иеге бағышланған болып, жүдә мұқаддес тұр. Соңынан жаратқан ие Мусаға былай деді: Израилылардың есабын алғанда, есаптан өткен әрбір адам өз жаны үшін маған құн төлесін. Сонда олардың есабын алғанда, оларға апат келтірмеймен. Есаптан өтетұғын әрбір адам маған мұқаддес орын өлшемі менен 1,5 шекел күміс нәзір берсін. 1 шекел 20 герадан ибарат. 20 һәм 10-нан жоғары жастағы
есаптан өтетұғын адамлар маған нәзір беруі тиіс. Жаныңыздың құны сыпатында осы нәзірді бергеніңізде бай адам ярым шекелден артық, ал жарлы адам ярым шекелден кем бермеуі керек. Израильлылардың құн сыпатында берген күміслерін алып, ұшырасу шатырының қызметінде қоллан. Бұл жаратқан иенің алдында жанларыңыздың құны төленгенін еслетіп тұрады. Және жаратқан ие Мусаға былай деді: жуыну үшін қоладан үлкен ләген ісілет, оның тұяқлары да қоладан болсын. Ләгенді ұшырасу шатыры менен құрбанлық орынның арасына қойып, ішіне су құй. Харон хам оның ұллары аяқ қолларын оған жуады. Олар ұшырасу шатырына кірместен, яғни жаратқан иеге сыйлар түтетіп жандыру үшін құрбанлық орынға жақынламастан алдын өліп қалмау үшін суға жуынып алуы тиіс. Өліп қалмау үшін олар аяқ қолларын жусын. Харон хам оның ұрпақлары үшін бұл мәңгі қағида болып қалады. Жаратқан ие Мусаға тағы былай деді: мына ең жақсы хош иіслі затларды ал. 500 шекіл сұйық мирра, оның ярымына тең 250 шекіл корица, 250 шекіл иіслі қамыс, хам 500 шекіл кассия. Хаммесі мұқаддес орын өлшеміменен өлшенсін. Бір хын зайтун майын алып, бұларды шеберлікпенен араластырып, хош иіслі мұқаддес май ісіле. Ол майлау рәсіміне арналған мұқаддес май болады. Бұл майды ұшырасу шатырына, келісім сандығына, столға, шыра қойғышқа, хам оларға тиісілі хамме бұйымларға, түтеткі түтетілетұғын орынға, құрбанлық жандырылатұғын орынға, хам оның хамме бұйымларына, үлкен ләгенге, хам оның тұяқларына серпіп шық. Сол тәрізде оларды мұқаддес қыл. Сонда олар жүдә мұқаддес болады. Оларға тиген har бір нәрседе мұқаддес болады. Соң рухани болып, маған қызмет ету үшін Харон хам оның ұлларын майлап, оларды бағышла. Ал Израильлыларға былай деп айт: бұл майлайтұғын мұқаддес май аулатлар давамында тек мен үшін қолланылады. Оны басқа адамлардың денесіне жағуға болмайды. Сондай құрамдағы майды өзлеріңізге таярламаңлар. Ол мұқаддес хам сізлер үшін да мұқаддес болуы керек. Кімде-кім сондай майды таярлап, оны рухани болмаған адамға жақса, ол Израиль халқы арасынан жоқ қылынады. Кейін жаратқан ие Мусаға былай деді: мына хош иіслі затларды, бальзамды, моллюск бақаншағын, галбан шайырын, хам таза ливан шайырын ал. Олардың хаммесі бірдей мөлшелерде болсын. Бұларды шеберлікпенен араластырып түтеткі ісіле. Олар дүзланған, сап хам мұқаддес болады. Оның бір бөлегін алып, майдалап ұнта. Хам менің сен менен ұшырасатұғын ұшырасу шатырымдағы келісім сандығының алдына қой. Сізлер үшін ол жүдә мұқаддес болады. Өзлеріңіз үшін сондай құрамдағы түтеткі ісілемеңлер. Оны жаратқан иеге арналған мұқаддес деп санаңлар. Кімде-кім өзі үшін түтетуге сондай түтеткі ісілесе, ол халық арасынан жоқ қылынуы тиіс. Шығу кітабы 31 бап. Жаратқан ие Мусаға былай деді: мінекей, мен
Яхуда руынан болған Хурдың ақлығы, Урийдің ұлы Бесалелді таңладым. Оны Құдайдың рухына толтырып, оған өнерменшіліктің барлық тарауларында қабілет, ұқып һәм шеберлік бердім. Ол алтын, күміс һәм қоладан көркем іслерін іслеуге, хасыл тасларды жонып қондыруға, ағаш ұсташылығы бойынша һәм һәр түрлі өнерменшілік іслерін іслеуге қабілетлі, және де Дан руынан болған Ахисамақтың ұлы Ахелиапты оған жәрдемші қылып бердім. Саған бұйырған іслерімнің һәммесін іслей алу үшін мен оларға жәрдем беретұғын барлық адамларға айрықша қабілет бердім. Олар ұшырасу шатырын, келісім сандығын, сандықтың үстіндегі қақпақты, шатырдағы барлық бұйымларды, стол һәм оның бұйымларын, сап алтыннан, сап алтын шыра қойғышты һәм оның бұйымларын, түтеткі түтетілетұғын орынды, құрбаллық жандырылатұғын орынды һәм орынның һәмме бұйымларын, үлкен ләген һәм оның тұяқларын, сондай-ақ рухани Харон үшін әжайып қылып тігілген мұқаддес киімлерді, оның ұлларының руханилік киімлерін, майлайтұғын зайтун майын, мұқаддес орын үшін хош иіслі түтеткіні, ұлума һәммесін менің саған бұйырғанымдай қылып іслесін. Соңынан жаратқан ие Мусаға былай деді: Израилыларға мыналарды айт: менің шаббатыма әмел қылыңлар, себебі бұл мен һәм Израил халқы арасындағы аулатлар бойы давам ететұғын бір нышан болады. Солай етіп, жаратқан ие екенімді һәм сізлерді өзіме ажыратып алып, мұқаддес қылғанымды біліп аласызлар. Шаббат күніне әмел қылыңлар, өйткені бұл сізлер үшін мұқаддес. Кім-кім оны хорласа, ол сөзсіз өлтірілсін. Сол күні жұмыс істеген һәр бір адам өз халқының арасынан жоқ қылынуы тиіс. 6 күн жұмыс істеңдер, бірақ 7-ші күн жаратқан иеге арналған толық дем алатұғын мұқаддес шаббат күні. Осы күні жұмыс істеген һәр бір адам сөзсіз өлтірілсін. Израилылар мәңгі келісім сипатында шаббат күнін аулатлар давамында сақласын. Бұл менен Израилылар арасындағы мәңгілік бір нышан болады. Себебі мен жаратқан ие аспан һәм жерді 6 күнде жараттым, ал 7-ші күні дем алып хәллендім. Солай етіп, Құдай Синай тауында Муса менен сөйлесіп болып, оған бұйрықлар жазылған 2 тасты берді. Құдай бұл бұйрықларды тасларға өз қолы менен жазған еді. Шығу кітабы 32-ші бап. Халық Мусаның таудан түспей, іркіліп атырғанын көргенде, Харонның атырапына жиналды да: «Қане, біздерге басылап алып, жүретұғын Құдай соғып бер. Өйткені біздерді Мысыр жерінен алып шыққан сол Муса деген адамға не болғанын білмейміз», деді. Харон оларға: «Хаялларыңыз, ұлларыңыз һәм қызларыңыздың құлақларындағы алтын сырғаларды шешіп, маған алып келіңдер», деді. Сонда бүткіл халық құлақларындағы сырғаларын дәрхал жұлып алды да оларды Харонға берді. Харон сырғаларды алып, олардан тананың мүсінін соқты. Сонда халық: «Хей Израиль, сізлерді Мысыр жерінен алып шыққан Құдайыңыз осы болады»,
деді. Харон бұны көріп, тананың алдына бір құрбанлық орын құрды да, ертең жаратқан иеге арнап байрам болады, деп жариялады. Ертеңіне азанда халық жандырылатығын құрбанлықлар берді, һәм татулық құрбанлықларын ұсынды. Олар ішіп жеу үшін отырды, һәм кейін орынларынан тұрып ойынға түсті. Сонда жаратқан ие Мусаға былай деді: «Тезірек төменге түс. Сенің Мысыр жерінен алып шыққан халқың жолдан азды. Олар мен бұйырған жолдан тез шығып кетті. Өзлеріне тананың мүсінін іслеп алып, оған сыйынды, һәм құрбанлықлар беріп, «Хай, Израиль, сізлерді Мысыр жерінен алып шыққан Құдайыңыз ұсы болады», деді. Жаратқан ие Мусаға тағы да: «Бұл халықтың қаншелі қайсар екенін білемен. Енді мені іркпе, ғазебім лаулап, оларды жоқ қыламан, һәм сеннен ұлы халық дөретемен», деді. Сонда Муса Құдайы жаратқан иеге жалбарынып былай деді: «Жаратқан ие, неге өз халқыңа ғазебің лаулайды? Өзің оларды Мысыр жерінен ұлы құдіретің һәм күшлі қолыңменен алып шыққан едің ғо. Егер солай істесең, онда Мысырлылар Құдай оларды жаман ниетпенен тауларда өлтіріп, жер жүзінен жоқ қылу үшін алып шықты, деп айтады. Сондықтан өзіңнің лаулаған ғазебіңді басып, халқыңды жоқ қылу ниетіңнен қайт. Құлларың Ибрайым, Исақ һәм Израильді есіңе түсір. Оларға өз атыңменен ант ішіп, ұрпақларыңызды аспандағы жұлдызлар сияқлы көбейтемен, сізлерге беремен деп уәде еткен осы жердің һәммесін ұрпақларыңызға беремен. Олар сол жерді мәңгіге иелік етеді, деген едің. Солай етіп, жаратқан ие халқына жіберемен деген жамалықты жіберу ниетінен қайтты. Муса бұйрықлар жазылған екі тасты алып, таудан түсті. Таслардың екі тарапіне де, алдына да, артына да жазылған еді. Тасларды Құдай істеген болып, таслардағы жазуларды да ол ойып жазған еді. Ешуа халықтың бақырысқан даусын есіткенде, Мусаға: «Ордадан ұрыс шауқымы естіліп тұр», деді. Муса оған былай деп жауап берді: «Бұл ұрыста жеңіске еріскерлердің қышқырғына да, жеңіліске ұшырағанлардың зарлаған даусына да ұқсамайды. Мен олардың дауслап қосық айтып атырғанын естіп тұрыппан». Муса ордаға жақындағанда тананы һәм ойынға түсіп атырған адамларды көрді. Сонда оның ғазебі лаулады, һәм қолындағы тасларды лақтырып жіберіп, тау етегінде оларды шыл-пәрше қылды. Муса халық соққан тананы отқа жағып жіберді. Оны езіп, ұнтады да суға шашып жіберді, һәм суды израильлыларға ішкізді. Муса Харонға: «Бұндай ауыр күнәға батырғандай, бұл халық саған не істеген еді?» деді. Харон Мусаға былай деп жауап берді: «Ғазепленбе, мырзам, бұл халықтың жаманлыққа бейім екенін өзің білесең. Олар маған біздерді баслап алып жүретұғын Құдай соғып бер. Өйткені біздерді Мысыр жерінен алып шыққан сол Муса деген адамға не болғанын білмейміз», деді. Мен оларға: «Кімде алтын бар болса, оларды шешсін», дегенімде, олар алтынларын маған берді. Мен оларды отқа таслағанымда, бұл тана шыға келді». Муса Харонның халықты қадағаламай, жүгенсіз жібергенін һәм олардың дұшпанларға масқара болғанын көрді. Сондықтан Муса орданың кірер аузында тұрып: «Кім жаратқан ие тарапінде болса, менің жаныма келсін», деді.
Сонда бүткіл Леви ұруы оның атрапына жиналды. Муса оларға: Израильдің Құдайы, жаратқан ие былай дейді: Әрбір адам қылышын беліне асынсын, һәм орданың арғы аузынан бергі аузына дейін аралап шығып, туысқанын, достысын һәм жақынларын өлтірсін, деді. Леви ұруының адамлары Мусаның бұйырғанын орындады. Сол күні халықтан 3000-ға жақын адам өлді. Муса Леви ұруының адамларына: Бүгін сіздердің әрбіріңіз өз ұлыңыздың һәм өз туысқаныңыздың жанының құны менен жаратқан иенің қызметіне бағышландыңызлар. Бүгін жаратқан ие сіздерге жарылқауын жаудырады, деді. Ал ертеңіне Муса халыққа: Сіздер ауыр күнә істедіңдер. Мен қазір жаратқан иенің алдына шыға жақпан. Мүмкін сіздердің күнәларыңызға кешірім ала аларман, деді. Соннан соң Муса жаратқан иенің алдына қайтып барып: Әттең, бұл халық ауыр күнә істеді. Олар өзлеріне алтын бұт соқты, бірақ сен олардың күнәларын кешір. Егер олай істемесең, өзіңнің жазған кітабыңнан менің атымды өшіріп тасла, деді. Жаратқан ие Мусаға былай деді: Кім маған қарсы күнә істеген болса, соның атын кітабымнан өшіріп таслайман. Енді бар, халықты саған айтқан жеріме апар, періштем сені баслап барады. Бірақ олар жауапқа тартылатығын күні, мен оларды күнәсі үшін жазалайман. Солай етіп, жаратқан ие халықты Харонға соқтырған танасы үшін жазалады. Шығу кітабы 33 бап. Соңынан жаратқан ие Мусаға былай деді: Барыңлар, өзің де, сен Мысыр жерінен алып шыққан халқың да бұл жерді тарк етіп, мен Ибраимға, Исаққа һәм Яқыпқа бұл жерді сенің ұрпақтарыңа беремен, деп ант ішкен жеріме кетіңлер. Мен сенің алдыңнан өз періштемді жіберіп, Қанан, Амор, Хет, Перит, Хию һәм Ебус халқларын сол жерден қуып шығараман. Ол сіздерді сүт һәм пал аққан жерге баслап барады. Менің өзім сіздерменен бармайман. Себебі сіздер қайсар халықсыз. Болмаса, сіздерді жолда жоқ қылып жіберуі мүмкін. Халық бұл жаман хабарды естіп, қайғыға түсті. Һәм ешкім безену бұйымларын тақпады. Өйткені жаратқан ие Мусаға, Израильлыларға былай де: Сіздер қайсар халықсыз. Егер мен бір сағат сіздерменен бірге барсам, сіздерді жоқ қылуы мүмкін. Енді безену бұйымларыңызды шешіп қойыңлар. Ал сіздерге не істейтұғыным хақында бір қарарға келемен, деген еді. Сондықтан Израильлылар Хареб тауынан шығып кеткеннен кейін безену бұйымларын шешіп таслады. Муса орданың сыртына, ордадан ұзағырақ жерге шатыр тігетұғын еді. Ол бұл шатырды ұшырасу шатыры деп атаған еді. Жаратқан иеменен мәслихатлесуді қалеген адам орданың сыртындағы ұшырасу шатырына келетұғын еді. Муса шатырға қарай кеткенде, бүткіл халық орнынан тұратұғын еді. Әрбір адам өз шатырының кірер аузында тұрып, Муса ішке кіргенше ізінен қарап тұратұғын еді. Муса шатырға кіріп, жаратқан иеменен сөйлескенде, мінара сияқлы бұлт төмен түсіп, шатырдың кірер аузының алдында тұратұғын еді. Бұлттың шатырдың алдында тұрғанын көрген әрбір адам орнынан тұрып
өз шатырының кірер аузында сыйнатығын еді. Жаратқан ие Муса менен жүзбе жүз дос сияқлы сөйлесетұғын еді. Кейін Муса ордаға қайтып келетұғын еді. Бірақ оның жас жәрдемшісі Нун ұлы Ешуа шатырды тәрк етпейтұғын еді. Соңынан Муса жаратқан иеге былай деді: «Сен маған бұл халықты баслап алып жүр дейсең, бірақ менің кімді жіберетұғыныңды айтпадың. Маған, сені жақыннан таниман, сен менің мейіріміме ерістің деген едің. Егер мен сенің мейіріміңе еріскен болсам, өтінемен, маған өз жолыңды көрсет. Сені елі де жақсы біліп, мейіріміңе ерісіп барайын. Бұл халықтың өз халқың екенін ұмытпа». Жаратқан ие Мусаға: «Өзім сенің менен бірге бараман, хам сені тынышлыққа ерістіремен», деді. Ал Муса жаратқан иеге былай деді: «Егер сенің өзің біздерменен бірге бармасаң, біздерді бұл жерден шығарма. Болмаса, мен хам халқың сенің мейіріміңе еріскенімізді қалай білуге болады? Сенің біздерге жолдас болғаныңнан емес пе? Тек осы арқалы ғана мен хам сенің халқың жер жүзіндегі басқа халқлардан айырылып тұрамыз». Жаратқан ие Мусаға: «Айтқаныңдай істеймен, себебі сен менің мейіріміме ерістің, хам сені атың арқалы таниман», деді. Сонда Муса оған: «Маған салтанатыңды көрсет», деді. Жаратқан ие Мусаға былай деді: «Мен бүткіл игілігімді сенің алдыңнан алып өтіп, алдыңда өзімнің жаратқан ие деген атымды жариялайман. Кімге мейірім шапаатымды беруді қалесем, соған мейірім шапаатымды беремен. Кімге рехім етуді қалесем, соған рехім етемен. Тек менің жүзімді көре алмайсаң, өйткені менің жүзімді көрген адам тірі қалмайды. Маған жақын жерде жартас бар. Сен сол жартастың үстінде тұр. Салтанатым жаныңнан өтіп баратырғанда, сені жартастың жарығына тұрғызып қойып, өтіп кеткенімше, сені қолым менен жауып тұраман. Кейін қолымды алғанымда, сен мені артымнан көресен, бірақ жүзімді көрмейсен». Шығу кітабы 34 бап. Жаратқан ие Мусаға былай деді: «Бұрынғыға ұқсаған екі тас жонып ал. Мен сен сындырып таслаған таслардағы сөздерді ұсыларға жазаман. Азанға дейін таярлан. Азан болғанда Синай тауына шығып, таудың төбесінде менің менен ұшырасуға алдыма бар. Сенің менен бірге басқа ешкім тауға шықпасын. Хам таудың ешбір жерінде ешкім көрінбесін. Таудың етегінде мал жанлықлар да отламасын». Муса бұрынғыға ұқсаған екі тас жонып алды. Жаратқан иенің бұйырғанындай, ертеңіне азанда тасларды алып Синай тауына шықты. Жаратқан ие бұлт ішінде сол жерге түсіп, Мусаның қасында тұрды. Хам өзінің жаратқан ие деген атын жариялады. Ол Мусаның алдынан өтіп, «Жаратқан иемен, жаратқан иемен, рехімлі, мейірімлі, сабыр тақатлы, сүйіспеншілігі шексіз, хам садық құдайман. Мыңыншы аулатларға дейін сүйіспеншілік көрсетемен. Айыпларды, жинаятларды, хам күналарды кешірушімен. Бірақ ешбір айыпты жазасыз қалдырмайман.
ата-бабалардың істеген айыплары үшін олардың ұлларын, ақлықларын, 3-ші һәм 4-ші ауладын жазалайман, деді. Сонда Муса дәрхал жерге жығылып, жаратқан иеге сыйынды да: «О ием, егер мен сенің мейіріміңе еріскен болсам, біздер менен бірге бар. Бұл халық қайсар халық болса да, сен біздердің айып күналарымызды кешіріп, біздерді өз халқың сыпатында қабыл ет», деді. Жаратқан ие Мусаға былай деді: «Міне сенің халқыңменен келісім түземен. Олардың алдында, дүнияда һәм басқа халықлар арасында болып көрілмеген караматлар істеймен. Сен арасында жасап атырған бүткіл халық нелер істейтұғынымды көреді. Менің сен үшін істейтұғын іслерім қорқыншылы болады. Бүгін сіздерге беретұғын бұйрықларыма бойсыныңлар. Амор, Қанан, Хет, Периз, Хию һәм Ебус халықларын сіздердің алдыңыздан қуып шығараман. Өзлеріңіз кіретұғын елдегі адамлар менен келісім жасаудан аулақ болың. Себебі бұл сіздер үшін тұзақ болады. Олардың құрбанлық орынларын қиратып, киелі тасларын майдалап таслаңлар, һәм киелі ағашларын шауып таслаңлар. Басқа құдайларға сыйынбаң, өйткені мен қызғаншақ деген аты бар жаратқан иемен қызғаншақ құдайман. Сол жердің халқы менен ешқандай келісім түзбең. Болмаса, олар опасызлық қылып, өз құдайларына арнап, құрбанлық шалғанда, сізлерді де мірәт етеді. Сізлер де олардан жейсізлер. Егер олардың қызларын ұлларыңызға алып берсеңіз, онда сол қызлар өз құдайларына еріп, бұзықлық қылғанда, ұлларыңызды да ізлеріне ертіп кетеді. Өзлеріңізге бұтлардың мүсіллерін соғып алмаң. Сізлерге бұйырғанымдай, Әбиб айының белгіленген күнлерінде 7 күн ашытқысыз нан жеп, ашытқысыз нан байрамын байрамлаң. Себебі сізлер Мысырдан Әбиб айында шықтыңлар. Қарыннан бірінші шыққанлардың хаммесі барлық ірі һәм майда малларыңыздың тұңғыш еркек төллері маған тиесілі. Ешектің бірінші туылған төлінің орнына бір қозы беріп сатып алыңлар. Егер олай етпесеңіз, гүрренің мойнын үзің. Барлық тұңғыш ұлларыңыздың құнын өтеуіңіз тиіс. Ешкім алдыма құры қол келмесін. 6 күн жұмыс істеп, 7-ші күні дем алың. Егін егу һәм оны ору уақытында да дем алың. Бидайдың бірінші өнімін жинағанда хаптелер байрамын, ал күзде жиын терім байрамын өткізің. Барлық ер адамларыңыз жылына 3 рет ең болған менің, яғни Израильдің Құдайы жаратқан иенің алдына келуі керек. Мен басқа миллетлерді алдыңыздан қуып жіберіп, шекараларыңызды кеңейтемен. Жылына 3 рет Құдайыңыз жаратқан иенің алдына келгеніңізде, ешкім жеріңізді басып алуды ниет етпейді. Маған берілген құрбанлықтың қанын ашытқы салынған нан менен ұсынбаң. Құтқарылу байрамының құрбанлығы азанға дейін қалдырылмасын. Жеріңіздің дәслепкі өнімінің ең жақсысын Құдайыңыз жаратқан иенің үйіне алып келің. Ылақты өз анасының сүтіне пісірмең. Соннан соң жаратқан ие Мусаға: мына сөзлерді жаз.
себебі мен сенің менен һәм Израильлылар менен осы сөзлерге тикарланып келісім түземен, деді. Муса сол жерде 40 күн, 40 түн жаратқан ие менен бірге болды. Ол еш нәрсе ішіп жемеді, һәм келісім сөзлерін, яғни 10 бұйрықты тасларға жазды. Муса қолына бұйрықлар жазылған 2 тасты алып, Синай тауынан түсті. Ол жаратқан ие менен сөйлескенліктен жүзінен нұр шашып тұр еді. Бірақ бұны өзі білмеді. Харон һәм бүткіл Израильлылар Мусаның нұр шашқан жүзін көргенде оған жақындасуға қорықты. Бірақ Муса оларды қасына шақырды. Харон һәм жәмиеттің барлық басшылары оның жанына келді. Муса олар менен сөйлесті. Кейін бүткіл Израиль халқы оған жақын келді. Муса жаратқан иенің Синай тауында өзіне айтқанларының һәммесін орындауды халыққа бұйырды. Муса олар менен сөйлесіп болғаннан соң жүзін жаулықпенен жауды. Муса сөйлесу үшін жаратқан иенің алдына барғанда сыртқа шыққанша жүзіндегі жаулықты алып қоятұғын еді. Қайтып келгеннен кейін ол өзіне айтылған бұйрықларды Израильлыларға білдіретұғын еді. Сонда Израильлылар оның жүзінен нұр шашып тұрғанын көретұғын еді. Ал Муса ішке кіріп, жаратқан ие менен ұшырасуға дейін жүзін жаулықпенен жауып қоятұғын еді. Шығу кітабы 35 бап. Муса Израиль халқының бүткіл жәмиетін шақырып алып, оларға былай деді: жаратқан ие мына іслерді іслеуіңізді бұйырды. 6 күн жұмыс іслең, бірақ 7-ші күн сізлер үшін жаратқан иеге арналған толық демалатұғын мұқаддес шаббат күні болады. Сол күні жұмыс іслеген әрбір адам өлтіріледі. Шаббат күні өз шаңырақларыңызда отта жақпаң. Муса Израиль халқының бүткіл жәмиетіне былай деді: жаратқан иенің бұйрығы мынау: өздеріңізде барынан жаратқан иеге нәзір беріңлер. Оған шын көңілден беруді қалаушылар мына нәрселерді берсін: алтын, күміс, қола, жүннен иірілген қызғыш көк, шым қызыл, қырмызы жіп һәм қасыл зығыр жібі, ешкінің жүні, қызылға боялған қошқар терісі, жұмсақ тері һәм акация ағашы, шыралар үшін зайтун майы, майлау рәсімі һәм хош иіслі түтеткі үшін хош иіслі затлар, бас руханидың эфодына һәм қалталы өңіршесіне тағылатұғын 12 һәм қымбатбақа таслар. Араңыздағы барлық ұқыплы адамлар келіп, жаратқан иенің бұйрықларының һәммесін іслесін. Олар мыналарды: мұқаддес шатырды, оның ішкі һәм сыртқы жапқышларын, ілмеклерін, тақтайларын, қадаларын, бақанларын, ұлталларын, келісім сандығы һәм оның сырықларын, қақпақты, бөлмені жауып тұратұғын пердені, стол һәм оның сырықларын, столдың барлық бұйымларын һәм ұсынылған нанларды, жақты түсіру үшін шыра қойғышты, оның бұйымларын, оның шыраларын һәм шыралар үшін зайтун майын,
түтеткі түтетілетіғын орын менен оның сырықларын, майлау рәсімі үшін зайтун майын, хош иіслі түтеткіні, мұқаддес шатырдың кірер аузындағы пердені, құрбанлық жандырылатығын орынды һәм оның қола торын, сырықларын һәм барлық бұйымларын, үлкен ләгенді һәм оның тұяқларын, хәулінің перделерін, бақанларын, бақанның ұлталларын, хәулінің кірер аузындағы пердені, мұқаддес шатырдың қазықларын, хәулінің қазықларын һәм арқанларын, мұқаддес орында қызмет етуге арналып, әжайып қылып тігілген киімлерді, рухани Харонның мұқаддес киімлерін һәм оның ұлларының руханилік киімлерін істесін. Соңынан Израиль халқының бүткіл жәмиеті Мусаның қасынан кетті. Жүрегінде қалеу һәм тілегі бар адамлар ұшырасу шатырының құрылысы, ондағы қызмет һәм мұқаддес киімлер үшін жаратқан иеге садақалар алып келді. Солай етіп, жүрегінде қалеуі бар һәр бір еркек һәм хаял һәр түрлі алтын бұйымларды, білезік, сырға, жүзік һәм хайкеллерді әкеліп, жаратқан иеге бағышлап ұсынды. Кімде жүннен иірілген қызғыш көк, шым қызыл, қырмызы жіп, хасыл зығыр, ешкі жүні, қызылға боялған қошқар терісі һәм жұмсақ тері болса алып келді. Күміс һәм қоланы садақа қылып бер алғанлар да оларды жаратқан иеге арнады. Кімде акация ағашы болса, оны шатырдың мүтәжліклері үшін алып келді. Жіп иіруге ұқыплы барлық хаяллар өз қолларыменен иірген қызғыш көк, шым қызыл, қырмызы жіплерді һәм хасыл зығыр жіплерді алып келді. Жүн иіріп білетұғын, жүрегінде қалеуі бар барлық хаяллар да ешкі жүнін иірді. Басшылар эфодқа һәм қалталы өңершеге тағылатұғын оникс һәм қымбатбақа таслар, шыралар үшін, майлау үшін һәм хош иіслі түтеткі үшін хош иіслі затлар менен зайтун майын алып келді. Хаял, еркек, жүрегінде қалеуі бар барлық израилылар жаратқан иенің Муса арқалы іслеуді бұйырған іслері үшін жаратқан иеге ықтиярлы садақалар берді. Муса израилыларға былай деді: қараңлар, жаратқан ие Яхуда руынан болған Хурдың ақлығы Урийдің ұлы Бесалелді таңлап алды. Оны Құдайдың рухына толтырып, оған өнерменшіліктің барлық тарауларында қабілет, ұқып һәм шеберлік берді. Солай етіп, оған алтын, күміс һәм қоладан көркем өнер іслеуге, хасыл тасларды жонып, қондыруға, ағаш ұсташылығы бойынша һәм һәр қилы көркем өнер іслерін іслеуге қабілет берді. Жаратқан ие оған һәм Дан руынан болған Ахисамақ ұлы Ахилияпқа басқаларға үйрету ұқыбын да берді. Бұл адамлардың һәр қандай істі іслей алу үшін оларға ұсташылық, безеушілік, қызғыш көк, шым қызыл, қырмызы жіп һәм хасыл зығырдан тоқымашылық һәм һәр түрлі өнерменшілік іслерін іслеу айрықша қабілетін берді. Шығу кітабы 36 бап. Бесалел, Ахилияп һәм жаратқан ие мұқаддес шатырды құру үшін қабілет, ұқып һәм шеберлік берген барлық адамлар һәр бір нәрсені жаратқан иенің бұйырғанындай қылып іслесін. Муса Бесалелді, Ахилияпты
Хам жаратқан ие қабілет берген, іслеуге қалауы бар барлық адамларды жұмысқа шақырды. Қалегеллер мұқаддес шатырды құру үшін Израилылар әкелген барлық садақаларды Мусадан алды. Израилылар har күні азанда ықтиярлы садақаларын Мусаға әкелуді давам етті. Сонда мұқаддес шатырды құру іслеріменен шұғылланып атырған ұсталар іслерін қалдырып, Мусаның жанына келді де, халық жаратқан ие бұйырған іс үшін керегінен зият алып келмекте, деді. Сонда Муса халыққа жариялану үшін мынадай бұйрық берді. Енді бірде бір еркекте, хаялда, мұқаддес шатыр үшін хеш нәрсе әкелмесін. Солай етіп, халық садақа әкелуді тоқтатты. Себебі сол уақытқа дейін әкелінгенлер істі біткеруге жететұғын, хәтте ауысыпта қалатұғын еді. Іслеушілер арасындағы ұқыплы адамлар шатырды 10 пердеден құрды. Оларды хасыл зығыр жіптен, оларды хасыл зығыр жіптен, жүннен иірілген қызғыш көк, шым қызыл, хам қырмызы жіплерден іслеп, үстіне керуплардың суретлерін шеберлікпенен кестеледі. Har bir перденің ұзынлығы 28 шығанақ, ені 4 шығанақ еді. Перделердің хаммесі бір өлшемде болды. Олар перделерді бесеу-бесеуден бір-біріне қосып тікті. Бірінші 5 перденің шетіне қызғыш көк жіптен ілгеклер тікті. Екінші 5 перденің шетіне де солай іследі. Бірінші 5 перденің дәслепкі пердесіне 50, екінші 5 перденің соңғы пердесіне 50 ілгек тікті. Ілгеклер бір-біріне қарама қарсы жайласқан еді. Соңынан 50 алтын ілмек іслеп, олар жәрдемінде перделерді бір-біріне біріктірді. Сол тәрізде шатыр бір тұтас болды. Және де мұқаддес шатырдың үстін жабу үшін ешкі жүнінен 11 перде іследі. Har bir перденің ұзынлығы 30 шығанақ, ені 4 шығанақ еді. 11 пердеде бір өлшемде болды. Олар 5 пердені бір бөлек, қалған 6 пердені бір бөлек қылып, бір-біріменен біріктірді. Ұсы біріктірілген 2 бөлек перделерді бір-біріне қосу үшін har bir бөлектің шетлеріне 50-50-ден ілгек тікті. Шатырдың перделерін бір тұтас қылып біріктіру үшін қоладан 50 ілмек іследі. Шатыр үшін қызылға боялған қошқар терісінен бір жапқыш. Оның үстіне жұмсақ теріден сыртқы жапқыш іследі. Тағы да олар акация ағашынан шатыр үшін тіккесіне тұратұғын тақтайлар іследі. Har bir тақтайдың ұзынлығы 10 шығанақ, ені 1,5 шығанақ еді. Har bir тақтайдың астына бір-біріне қатарластырып, 2 тұяқтан өзінен шығарып іследі. Шатырдың хамме тақтайларын ұсылай іследі. Ал шатырдың құбыла тәрепі үшін 20 тақтай іследі. Ұсы 20 тақтайдың астына қойылатұғын 40 күміс ұлтан іследі. Har bir тақтайдың тұяғының астында бір ұлтаннан болуы үшін har bir тақтайға 2 ұлтаннан іследі. Шатырдың арқа тәрепі үшін 20 тақтай, хам har bir тақтайдың астына 2 ұлтаннан қою үшін 40 күміс ұлтан іследі. Ал шатырдың батысқа қараған арт жағы үшін 6 тақтай, хам шатырдың артындағы мүйішлері үшін 2 тақтай іследі. Бұл мүйішлердегі тақтайлардың алдыңғы тәрепі бөлек қалып, жоғарғы тәрепі
жұпласып бір халқа менен біріктірілді. Екі мүйіште ұсылай ісленді. Солай етіп 8 тақтай һәм һәр бір тақтайдың астына 2 ұлтаннан қою үшін 16 күміс ұлтан ісленді. Акация ағашынан шатырдың бір тәрепіндегі тақтайлар үшін 5 қада, екінші тәрепіндегі тақтайлар үшін 5 қада һәм артындағы, яғни батыс тәрепіндегі тақтайлар үшін 5 қада ісіледі. Және де тақтайлардың орта белінен өтетұғын қадаларды шатырдың бір шетінен екінші шетіне жететұғын қылып ісіледі. Тақтайларды һәм қадаларды алтын менен қаплап, қадалар өткерілетұғын халқаларды алтыннан ісіледі. Жүннен иірілген қызғыш көк, шым қызыл, қырмызы жіплерден һәм хасыл зығыр жіптен бір перде ісіледі. Оның үстіне керуплардың суретлерін шеберлікпенен кестеледі. Перде үшін акация ағашынан 4 бақан ісілеп, оларды алтын менен қаплады. Олардың айры ілдіргішлері де алтын еді. Бақалылар үшін 4 күміс ұлтан қойды. Шатырдың кірер аузына жүннен иірілген қызғыш көк, шым қызыл, қырмызы жіплерден һәм хасыл зығыр жіптен нағыслы перде тоқыды. Пердені тағу үшін айры ілдіргіші бар 5 бақан ісілеп, олардың жоғарысын һәм карнизлерін алтын менен қаплады. Ал бақалар үшін қоладан 5 ұлтан ісіледі. Шығу кітабы 37 бап. Бесалел акация ағашынан келісім сандығын ісіледі. Оның ұзынлығы 2,5 шығанақ, ені 1,5 шығанақ, һәм биіктігі 1,5 шығанақ еді. Сандықтың іші сыртын алтын менен қаплады, ал ернегіне алтыннан жиек салды. Сандық үшін 4 алтын халқа құйып, оларды 4 тұяғына орнатты. Екеуін бір жағына, қалған екеуін екінші жағына орнатты. Акация ағашынан сырықлар ісілеп, оларды алтын менен қаплады. Сандықты көтеріп жүру үшін бұл сырықларды 2 тәрепіндегі халқалардан өткерді. Сандықтың қақпағын сап алтыннан ісіледі. Қақпақтың ұзынлығы 2,5 шығанақ, ені 1,5 шығанақ еді. Қақпақтың екі шетіне алтыннан 2 керупты шөккішлеп соқты. Керуплардың біреуі қақпақтың бір шетінде, ал екіншісі екінші шетінде болып, оларды қақпақпенен бір тұтас қылып ісіледі. Керуплардың жоғарыға жайылған қанатлары қақпақты жауып, жүзлері бір-біріне қарама-қарсы түрде қақпаққа қарап тұрған еді. Кейін акация ағашынан ұзынлығы 2 шығанақ, ені 1 шығанақ, ал биіктігі 1,5 шығанақ болған бір стол ісіледі. Столды сап алтын менен қаплап, ернегіне алтын жиек салды. Столдың атрапына 4 елі болған қаптал ісілеп, оны алтын жиекпенен қаплады. Стол үшін 4 алтын халқа құйып, оларды столдың 4 мүйішіндегі 4 тұяғына беккемледі. Столды көтеріп жүру үшін, столды көтеріп алып жүруге арналған сырықлар өткізілетұғын халқалар столдың қапталларына жақын еді. Сырықларды акация ағашынан ісілеп, алтын менен қаплады. Стол үшін кереклі бұйымларды, табақлар, түтеткі салатұғын тостағалар, ішімліклер садақалары үшін кеселер һәм күзелерді сап алтыннан ісіледі. Олар сап алтыннан шыра қойғыш ісіледі. Оның ұлтанын, балдағын, шақаларын, шанақларын, гүллерін һәм оның гүл кеселері менен гүлтажларын өзі менен бір тұтас етіп,
шөккішлеп сіледі. Шыра қойғыштың екі қапталынан 3-3-тен 6 шақа шығып тұрды. Шығып тұрған har bir шақадан бадам гүліне ұқсас 3 гүл ham оның гүл кеселері менен гүлтажлары бар еді. Ал шыра қойғыштың балдағында бадам гүліне ұқсас 4 гүл ham оның гүл кеселері менен гүлтажлары бар еді. Шыра қойғыштан шығып тұрған 6 шақаның har bir жұбының астында 3 гүл кесе ізінен дізіліп тұратұғын еді. Шыра қойғышты гүл кеселері ham шақалары менен бір тұтас етіп, сап алтыннан шөккішлеп сіледі. Шыра қойғыш үшін 7 шыра сіледі. Піліклерді тазалайтұғын қысқышлар менен ыдысларды сап алтыннан сіледі. Шыра қойғыш ham оның барлық бұйымлары бір талант сап алтыннан сіленді. Акация ағашынан 4 мүйішлі, ұзынлығы 1 шығанақ, ені 1 шығанақ, ham биіктігі 2 шығанақ болған түтеткі түтетілетұғын орын құрды. Орынның шақлары өзіменен бір тұтас сіленіп, өзінен шығып тұратұғын еді. Орынның үстін, қапталларын ham шақларын сап алтын менен қаплап, атрапына алтын жиек сіледі. 2 қапталындағы жиектің астына 2 алтын халқа орнатты. Орынды көтеріп жүру үшін ұсы халқалардан сырықлар өткізілді. Сырықларды акация ағашынан сілеп, алтын менен қаплады. Тағы да олар майлау рәсімі үшін мұқаддес майды ham таза хош иіслі түтеткіні шеберлікпенен араластырып таярлады. Шығу кітабы 38 бап. Акация ағашынан жандырылатығын құрбалық үшін орын дүзетті. Ол 4 мүйішлі болып, оның ұзылығы да, ені де 5 шығанақ, ал биіктігі 3 шығанақ еді. Оның 4 мүйішіне өзінен шығып тұрған шақлар сілеп, орынды ham шақларды қола менен қаплады. Құрбалық орынның барлық бұйымларын, күлге арналған ыдыслар менен белшелер, қан себетұғын табақлар, шаншқылар ham шоқ салынатұғын ыдысларды қоладан сіледі. Орынға қоладан тор сияқлы нағыз сіледі. Тор нағыз құрбалық орынның ортасына жететұғындай қылып, жиегінің астынан сіленді. Қола тордың 4 мүйішіне сырықларды өткеру үшін 4 халқа құйды. Сырықларды акация ағашынан сілеп, қола менен қаплады. Құрбалық орынды көтеріп жүру үшін орынның қапталындағы халқалардан ұсы сырықларды өткізді. Орынды ағаштан ішін бос қылып сіледі. Ұшырасу шатырының алдында қызмет ететұғын хаяллар берген айналардан үлкен қола ләген ham оның тұяқларын сіледі. Мұқаддес шатырдың хаулісін сіледі. Хаулінің құбыла тәрепіне ұзынлығы 100 шығанақ болған шебер тоқылған хасыл зығыр перделер тақты. Перделер үшін қоладан сіленген 20 ұлтанға 20 бақан орнатты. Бақанның айры ілдіргішлері менен карнизлерін күмістен сіледі. Ал арқа тәрепі үшін ұзынлығы 100 шығанақ болған перделер 20 бақан, бақанлар үшін қоладан 20 ұлтан сіледі. Бақанлардың айры ілдіргішлері менен карнизлері күмістен еді. Хаулінің батыс тәрепі үшін ұзынлығы 50 шығанақ болған перде 10 бақан ham 10 ұлтан сіледі. Бақанлардың айры ілдіргішлері менен карнизлері күмістен еді.
Хәулінің шығысқа қараған алдыңғы тәрепінің кеңлігі 50 шығанақ еді. Осы кірер ауыздың бір тәрепінде ұзынлығы 15 шығанақ перде, 3 бақан һәм 3 ұлтан бар еді. Оның екінші тәрепінде де ұзынлығы 15 шығанақ перде, 3 бақан һәм 3 ұлтан бар еді. Хәулінің һәмме тәрепіндегі барлық перделер хасыл зығырдан еді. Бақаллардың ұлталлары қоладан, ал айры ілдіргішлері менен карнизлері күмістен ісленген еді. Бақаллардың жоғарысы да күміспенен қапланған еді. Хәулінің барлық бақаллары күміс карнизлер менен біріктірілді. Хәулінің кірер аузындағы перде қызғыш көк, шым қызыл, қырмызы жіп һәм хасыл зығырдан нағысланып тоқылған еді. Оның ұзынлығы 20 шығанақ, биіктігі хәулінің перделері сияқлы 5 шығанақ еді. Бұл перде үшін 4 қола ұлтанға орнатылған бақан ісленді. Бақанлардың айры ілдіргішлері һәм карнизлері күмістен ісленіп, жоғарысы күміспенен қапланды. Шатырдың һәм шатырды қоршаған хәулінің барлық қазықлары қоладан ісленді. Мұқаддес шатырдың, яғни бұйрықлар жазылған таслар тұрған шатырдың құрылысы үшін қолданылған нәрселердің толық есабы төменде берілген. Есапты Мусаның бұйрығы менен рухани Харонның ұлы Итамардың бақылауы астында Леви руы алып барды. Жаратқан иенің Мусаға бұйырған һәмме іслерін Яхуда руынан болған Хурдың ақлығы Уридың ұлы Бисалел іследі. Оның менен бірге Дан руынан болған Ахисамат ұлы Ахилиап жұмыс іследі. Ол ұста, безеуші, жүннен иірілген қызғыш көк, шым қызыл, қырмызы жіп һәм хасыл зығыр жіптен нағыслап тоқушы еді. Мұқаддес шатырдың барлық іслеріне қолданылған алтынның халық бағышлап алып келген алтынның мұғдары мұқаддес орын өлшемі менен 29 талант 730 шекіл еді. Есаптан өткен халықтан жиналған күміс мұқаддес орын өлшемі менен 100 талант 1775 шекіл еді. Бұл есаптан өткен 20 һәм оннан жоғары жастағы 603.550 адамның har біріне бір беқадан, яғни мұқаддес орын өлшемі менен ярым шекілден туры келетұғын еді. Мұқаддес шатырдың һәм ең мұқаддес бөлмені бөліп тұрған перденің ұлтанларын құю үшін 100 талант күміс қолданылды. Har бір ұлтанға 1 талант, 100 ұлтанға 100 талант күміс сарпыланды. Бақанлардың жоғарысын қаплауға, айры ілдіргішлерін һәм карнизлерін соғуға 1775 шекіл күміс сарпыланды. Халық берген қола 70 талант 2400 шекіл еді. Оннан ұшырасу шатырының кірер аузындағы бақаллар үшін ұлтанлар, құрбанлық орын, оның торы менен һәмме бұйымлары, хәулідегі барлық бақаллар үшін ұлтанлар, хәулінің дарвазасының бақаллары үшін ұлтанлар, шатырдың қазықлары менен хәулі атрапындағы барлық қазықлар ісленді. Шығу кітабы 39 бап. Олар қызғыш көк, шым қызыл һәм қырмызы жіптен мұқаддес орында қызмет еткен уақытта кию үшін
руханилерге әжайып қылып киімлер тікті. Харонға да мұқаддес киімлер тікті. Хәммесін жаратқан иенің Мусаға бұйырғанындай етіп істеді. Эфодты алтын сабақ, қызғыш көк, шым қызыл һәм қырмызы жіппенен хасыл зығыр жіптен істеді. Алтынды жұқалап, жіңішке қылып кесіп, қызғыш көк, шым қызыл, қырмызы жіп һәм хасыл зығырға араластырып, шеберлікпенен кестелеу үшін жіп иірді. Эфодтың алдыңғы һәм артқы тәрәплерін бір-біріменен біріктіру үшін иін арқалы өтетұғын екі бау тікті. Эфодтың жоғарысына біріктірілген халда бір белбеу істеледі. Бұл эфод сияқлы алтын сабақ, қызғыш көк, шым қызыл, қырмызы жіп һәм хасыл зығыр жіптен істеленді. Хәммесін жаратқан иенің Мусаға бұйырғанындай етіп істеді. Кейін Израиль ұлларының атларын екі оникс тасына мөр сияқлы етіп ойып жазды. Жазылған тасларды өрілген алтын қаснақлардың ішіне қойып, Израильдің 12 руын еслетіп тұру үшін эфодтың иін бауларына орнатты. Бұлар да жаратқан иенің Мусаға бұйырғанындай етіп істеленді. Қалталы өңірше де эфод сияқлы алтын сабақ, қызғыш көк, шым қызыл, қырмызы жіп һәм хасыл зығыр жіптен шеберлікпенен нақсылап істеленді. Ол 4 мүйішлі һәм 2 қабатлы болып, ұзынлығы да бір қарыс, ені де бір қарыс еді. Өңіршеге 4 қатар қылып хасыл таслар қадалды. Бірінші қатарда сердолик, хризалит һәм зумрет. Екінші қатарда перуза, лазурит һәм гагат. Үшінші қатарда яқыт, агат һәм аметист. Төртінші қатарда сары яқыт, оникс һәм яшма болды. Таслар өрілген алтын қаснақларға орнатылған еді. Таслар 12 болып, олар да мөр ойылғандай қылып, Израильдің 12 ұлының атлары бірме-бір ойылып жазылған еді. Бұл таслар Израильдің 12 руының тымсалы еді. Кейін қалталы өңірше үшін сап алтыннан өрілген шынжырлар істеледі. Және де 2 өрілген алтын қаснақ һәм 2 алтын халқа істелеп, халқаларды өңіршенің үстіңгі 2 мүйішіне тақты. Өрілген 2 алтын шынжырдың бір ұшын өңіршедегі халқаларға ілдірді. Шынжырлардың екінші ұшын 2 қаснаққа беккемлеп, эфодтың алды бетіне, иін бауларға байлады. 2 алтын халқа істелеп, өңіршенің астыңғы 2 шетіне, эфодқа жақын болған ішкі жиегіне тақты. Және 2 алтын халқа істелеп, эфодтың алды бетіндегі иін баулардың астынан тігіске жақын қылып, белбеудің жоғарысынан тақты. Қалталы өңіршенің халқалары менен эфодтың халқаларын қызғыш көк баулар менен бір-біріне байлады. Солай етіп, өңірше эфодтан айрылмай, эфодтың белбеуінің жоғарысында тұратұғын болды. Хәммесін жаратқан иенің Мусаға бұйырғанындай етіп істеледі. Эфодтың ішінен киілетұғын бақалы киімді толық қызғыш көк жіптен тоқыды. Онда бас сиятұғын орын болып, сөтіліп кетпеу үшін оның жиектерін айландырып тоқыды. Киімнің етегіне қызғыш көк, шым қызыл, қырмызы жіп һәм хасыл зығыр жіптен істелінген анарды һәм оның араларына сап алтыннан істелінген қоңырауларды айландырып, кезекпе-кезек тағып шықты. Харон қызмет еткенде ұсы киімді киетұғын еді. Бұларды да
жаратқан иенің Мусаға бұйырғанындай етіп істеді. Харон хам оның ұллары үшін хасыл зығырдан тоқылған ұзын көйлеклерді хам хасыл зығырдан сәллені, кішігірім сәллелерді хам диз киімлерді істеді. Белбеуді де хасыл зығыр, қызғыш көк, шым қызыл хам қырмызы жіплерден нағыслап тоқыды. Хаммесін жаратқан иенің Мусаға бұйырғанындай қылып істеді. Сап алтыннан таш сияқлы мұқаддес маңлайша істеп, үстіне мөр қойғандай қылып, жаратқан иеге бағышланған деп жазды. Бұл маңлайша сәллеге қызғыш көк бауменен байланды. Хаммесін жаратқан иенің Мусаға бұйырғанындай етіп істеді. Солай етіп, мұқаддес шатырдың, яғни ұшырасу шатырының барлық істері тамамланды. Израилылар har бір нәрсені жаратқан иенің Мусаға бұйырғанындай қылып істеді. Соңынан олар Мусаға шатыр хам оның барлық бұйымларын алып келді. Бұлар мыналардан ибарат еді. Шатырдың перделері, ілмеклері, тақтайлары, қадалары, бақанлары, ұлталылары, қызылға боялған қошқар терісінен хам жұмсақ теріден ісленген жапқышлар, ішкі бөлменің пердесі, келісім сандығы, оның сырғылары хам қақпағы, стол, оның барлық бұйымлары хам ұсынылған нанлар, сап алтыннан ісленген шыра қойғыш, оның үстіне бір қатар етіп қойылған шыралар, оның барлық бұйымлары хам шыраларға құйылатұғын зайтун майы, түтеткі түтетілетұғын алтын орын, майлау рәсімі үшін зайтун майы, хош иіслі түтеткі, шатырдың кірер аузы үшін перде, жандырылатұғын құрбалық үшін қоладан ісленген орын, оның қоладан ісленген торы, сырықлары хам барлық бұйымлары, үлкен ләген хам оның тұяқлары, хаулінің перделері, бақанлары, ұлталлары, хаулінің кірер аузындағы пердесі, арқаллары, қазықлары, шатырда қызмет еткенде қолланылатұғын барлық нәрселер, мұқаддес орында қызмет етуге арналып, әжайып қылып тігілген киімлер, рухани Харонның мұқаддес киімлері, хам оның ұлларының руханилік киімлері. Осылардың хаммесін Израилылар жаратқан иенің Мусаға бұйырғанындай қылып істеді. Муса барлық іслердің жаратқан иенің бұйырғанындай қылып ісленгенін көргенде, оларға ақ патиясын берді. Шығу кітабы 40 бап. Жаратқан ие Мусаға былай деді: мұқаддес шатырды, яғни ұшырасу шатырын бірінші айдың бірінші күні құр. Келісім сандығын шатырдың ішіне кіргізіп, оны пердеменен тасалап қой. Столды ішке әкеліп, оған тиісілі хамме нәрсені оның үстіне қой. Шыра қойғышты да әкеліп, шыраларын үстіне қой. Алтыннан ісленген түтеткі түтетілетұғын орынды келісім сандығының алдына қойып, шатырдың кірер аузына перде тақ. Құрбанлық жандырылатұғын орынды мұқаддес шатырдың, яғни ұшырасу шатырының кірер аузының алдына қой. Үлкен ләгенді шатыр менен құрбанлық орынның арасына қойып, ішіне су құй. Шатырдың атырапын айландырып, хаулы ісіле, хам хаулының кірер аузына
перде так. Соңынан майлауға арналған зайтун майын алып, шатырды һәм оның ішіндегі барлық бұйымларды майлап, мұқаддес қыл. Құрбанлық жандырылатығын орынды һәм оның барлық бұйымларын майлап, орынды мұқаддес қыл. Сонда орын жүда мұқаддес болады. Үлкен ләгенді һәм оның тұяқларын майлап, мұқаддес қыл. Харонды һәм оның ұлларын ұшырасу шатырының кірер аузының алдына әкеліп, оларды суменен жуындыр. Харонға мұқаддес киімлерді кигіз. Һәм рухани болып қызмет ету үшін оның басына май құйып, маған бағышла. Оның ұлларын алып келіп, оларға ұзын көйлек кигіз. Рухани болып маған қызмет ету үшін оларды да әкесі сияқлы майла. Бұл майлау олардың аулатлар бойы мәңгіге рухани болуын тәминлейді. Муса һәмме нәрсені жаратқан иенің бұйырғанындай қылып істеді. Солай етіп, 2-ші жылдың 1-ші айының 1-ші күні мұқаддес шатыр құрылды. Муса шатырды құрды, ұлтанларын қойды, тақтайларын орнатты, қадаларын кіргізіп, бақаларын көтертті. Кейін шатырдың үстіне ішкі һәм сыртқы жабылуларын жапты. Муса бұлардың һәммесін жаратқан иенің өзіне бұйырғанындай етіп істеді. Кейін бұйрықлар жазылған 2 тасты алып сандыққа салды. Сандықтың сырғыларын кигізді. Һәм сандықтың қақпағын сандықтың үстіне қойды. Келісім сандығын шатырға кіргізді де, перде тұтып, сандықты көзден тасалап қойды. Муса һәммесін жаратқан иенің өзіне бұйырғанындай етіп істеді. Нанлар тұратығын столды ұшырасу шатырының ішіне, яғни шатырдың арқаға қараған тәрепіне, ішкі перденің сыртына қойды. Жаратқан иенің алдына, столдың үстіне нанларды дізіп қойды. Муса бұларды жаратқан иенің өзіне бұйырғанындай етіп істеді. Шыра қойғышты ұшырасу шатырына, столдың қарсысына, шатырдың құбыла тәрепіне қойды. Жаратқан иенің өзіне бұйырғанындай, ол жаратқан иенің алдына шыраларды қойды. Алтыннан ісленген түтеткі түтетілетұғын орынды ұшырасу шатырына перденің алдына қойды. Орынның үстінде хош иіслі түтеткі түтетті. Муса бұларды да жаратқан иенің өзіне бұйырғанындай етіп істеді. Шатырдың кірер аузына перде тақты. Құрбанлық жандырылатығын орынды мұқаддес шатырдың, яғни ұшырасу шатырының кірер аузының алдына қойды. Орынның үстінде жандырылатығын құрбанлық һәм ғалле садақасын ұсынды. Муса һәммесін жаратқан иенің өзіне бұйырғанындай етіп істеді. Үлкен ләгенді ұшырасу шатыры менен құрбанлық орынның арасына қойды. Һәм жуыну үшін ішіне су құйды. Муса, Харон һәм Харонның ұллары аяқ қолларын сол жерде жуатығын болды. Олар ұшырасу шатырына кіретұғын, яки құрбанлық орынға жақынласатығын уақытта жаратқан иенің бұйырғанындай сол жерде жуынатығын еді. Шатырдың һәм құрбанлық орынның атрапындағы хауліні перде менен қоршады. Һәм хаулінің кірер аузына да перде тақты. Солай етіп, Муса жұмысты тамамлады. Соннан кейін ұшырасу шатырын бұлқаплап, жаратқан иенің салтанаты шатырды толтырды. Соның үшін Муса ұшырасу шатырына кіре алмады. Бүткіл сапарлары давамында
Израильлылар бұлт шатырдың үстінен көтерілгеннен кейін ғана жиналып, жолын давам ететұғын еді. Бірақ олар бұлт жоғары көтерілмегенше жолға шықпайтұғын еді. Солай етіп, олардың бүткіл сапары давамында барлық Израиль халқының көз алдында жаратқан иенің бұлты күндіз шатырдың үстінде тұрды, ал түнде бұлт ішінде от болып жанып тұрды.